12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, қайырлы таң, Жамбыл жұртшылығы. Қайырлы таң, құрметті көрермен, аралап атқан әрбір таң шапағатын сыйласын. Рамазан айында тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Жұмысына асыққан көрерменге бүгінгі жұмысымызға табыс және сәттілік тілейміз. Иә, қадірменді көрермендер, Рауан бағдарламасы қайырлы таң деп өздеріңізге жол тартып келіп отырған жай бар. Бүгінгі 2 сағатты эфирде сіздердің алдарыңызға ұсынатын мен Мұхаммедқали және де менің әріптесім Назира. Я сіздердің көңілдеріңізді көтереміз. Ол үшін өзіміздің де әрінесін менде позитивті толқында жоғарғы көңілде тұрғанымыз бүгін айдан анық. Я көңіл күйіміз өте тамаша. Әріптес сіздің де көңіл күйіңіз өте жақсы деп ойлаймын. Бәрекелді, тамаша. Я Тараз жеріндегі ауа райы да өте керемет. Көңіл күй сыйлап тұрғаны сөзсіз бізге. Енді бүгінгі эфирге де өзімізге де сәттілік тілеймін тағы да. Е, тамаша, рахмет. Я енді қазақта бар ғой, сәуір болмай тәуір болмас демекші. Бізде наурыздарда біраз күндер салқын болып, кәдімгідей өзіміз жаурап жүрген кезіміз болған еді. Бірақ та оңтүстік халқының сырайлы көңіліне орай сәуір айы басталысымен бірден сырайлы күндермен жалпы бізді қуантып отырған жай бар. Сондықтан алдағы уақытта да шынымен де плюс 15 градустан түспейтін жылы ауа райы болады екен. Е, осында өзіміздің оңтүстікке халқына ыңғайлы климат орнығып жатқанына қуанып отырмын өз басым. Иә, жалпы Қазақстан жерінде оңтүстік өңірі өте жылы, өте жайдары. Қонақжай. Қонақжай. Ең ерекше айтып өтетін шырайлы Шымкентіміз бар өзіміздің таразымызда. Көне қалалардың біріне жатады. Ерекше табиғаты мен әсемдігімен біздің оңтүстік өңір ерекшеленеді басқа қалаларға қарағанда. Әрине, адамдардың көңіл күйіне де байқап тұрсаң шындай, әр өңірдің адамдары өздерінің ауа райы секілді. Мысалға, солтүстік адамдары кішкене қытымырлау мінездері. Ал біздің оңтүстік өңірлер күліп қалған осындай жайдары, өте жақсы көңіл күйде. Ал енді батыс жаққа келер болсақ, енді ол жақ кішкене мінезділеу. Мінезділеу аға. Рухты былай айтқанда сәл бір сөзбен тиіп кеткеннің өзінде ата бабасымен келіп шынымен кәдімгідей өзді табалап кететіндей жағдайда оларды әне намыстығы мықты да негізі былайша айтқанда намысшыл халықтардың бірі. Бірақ бізде оңтүстікте қалыс қалмаймыз. Не дегенмен біздегі ең басты ерекшелік ол Тараз қаласында. Фирдоуси ғалым айтпақшы, мөлдір көздің қарасын Тараздан ғана табасын демекші. Міне, әрине, сұлуларымызбен біз мақтанамыз, марқаямыз, және сол сұлуларымызды сыйлау арқылы, құрметтеу арқылы біз алмен қарай сондай әдем-әдем ұрпақ қыздарды жалғастырып жатқан жайымыз бар. Айтып қойып осы орайда құрметті көрермендерге. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы ауа райы туралы айта кеттік қой, бірақ қазіргі уақытта да Ақтөбе облысындағы су тасқыны кесірі бар. Иә, ол да өте бір бүкіл Қазақстанды алаңдатқан үлкен мәселелердің бірі болды. Жалпы қазіргі таңда құрметті көрермен, Ақтөбе облысына көмектер жөнелтілуде. Біздің Тараз жеріндегі Жансая мөлтек ауданы, одан кейін Алатау мөлтек ауданында, одан бөлек орталық базар және ауыл береке базарларында да Ақтөбе облысына көмек беріліп жатыр. Сонда барып өздеріңіздің қолыштарын созсаңыздар болады. Осы Рамазан айында жақсылық жасап жарысқан сауап жинаған дұрыс деп ойлайсың ғой. Е, осы орайда тағы бір жаңалықтар естіген болатын. Тараз жерінен жалпы үш үлкен КамАЗ-дар тұр екен. Гуманитарлық, азық түлік дейміз, киім кешек дейміз, барлығында жинап алдағы уақытта сол Ақтөбе басқа да су тасқынынан зардап шеккен аймақтарға барып өзіндік заттарды тасымалдап көмектесетін жағдайлар да бар екен. Осындай бір игі іске атсалысқан газелшілер өзіндік ортасы бар екен, соларға рахметімізді айтамыз. Одан тағысы біздің Жамбыл телеарнасы да бұл жағдайды қалыс қалдырған жоқ. Біздегі әлеуметтік желілерге кірсеңіздер арнайы QR код бар. Одан енді банктің атын атауы аулақпыз. Сол банктің атауын жалпы бірінші деңгейлі, екінші деңгейлі банкте өздеріңіздің жалпы қорға үлестеріңіз болу үшін ақшаларыңыз 100 теңге болсын да бір кәдімгідей көмек. Әрине, көмек оның барлығы. Иә, мүмкін оған бір нанын алып жүр. Иә. Бірақ қазір нан 110 теңге деп қоямыз ғой, иә. Енді шынымен де ниет қой, бастысы ниет. Осындай кезде көмектеспесек, жалпы бір халық болып
осындай жағдайда көмектеспесек, несіне қазақстандық болып жүр, несіне бір тұлдың астында өмір сүріп жатырмыз. Дұрыс айтасың, сіз өте бір ерекше дух берерсіз. Күшіміз бірлікте ғой. Әрине. Қазақтың қазақ болып осы уақытқа дейін келуі, біздің қазақша осы эфирлерде сөйлеп тұруымыздың арқасы сол ата-бабаларымыздың бірлігі мен ынтымағының жарасуының арқасында. Былайша айтқанда, талай күндерді де көрдік, ашаршылықты да көрдік. Біздің халық негізі сындарлы кезеңдерден әрқашан да мойымай, жалпы бір-бірін қолдау арқылы өткендер. Мысалы, неше түрлі 2020 жылы, 19 жылы індет басталды. Коронавирус деген, білесің, енді атында атағымыз келмейді. Бірақ та енді не дегенмен біздің немізге сызат түсірді. Неше түрлі кәсіпкер құлдырап жатқан кезде, неше түрлі жалпы азаматтарымыз, кәсіпкерлеріміз, атқамінерлеріміз барлығы да біріне бірігіп ат салысып, дәрілер дейміз, маскалар дейміз, барлық санитарлық керек нәрселердің барлығында көмектесіп, осындай мұқтаж жандарға жіберген кезде кәдімгідей өзіміздің жүрегіміз елжіріп, қазақ дегенімізге мақтанатындай жағдайдамын. Иә, өте керемет. Жалпы әлеуметтік желілерде жүр ғой, өзіңіз көрген боларсыз, әкесінің баласына дауыстық жазба арқылы жіберген жаңағы су тасқынынан кеткен өзінің үйі туралы айтқаны, сол нәрсе мен өте қатты жүрегіме батты, көзімнен бір екі тамшы бүйтіп жастарымды шығарып алдым десе де болады. Өйткені қайта-қайта алдымнан шыға берді, көрмейін жүрегім езіліп кетеді ғой деп өткізіп жіберсем де шыдай алмай көрдім. Ана жерде әрине өзінің судан үйі құлағаны соншама жылдық еңбек, маңдай тердің, маңдай тер еңбек былайша айтқанда жүйке жүйесінің тозуы барлығы сол бір нәрсемен сел боп ақ кетті. Өте жаман аха. Судан бөлек кешегі күні тағы да көріп қалдым. Су тасқынына шайып кетуге қаупі бар бір аумақты, яғни ауылды да су тасқынынан қорғап қалыпты. Оның өзі маған кәдімде жүрегім ұшып кетердей қуандым. Бір ел болып отырғаннан кейін шынында жүрегім езіліп, қарап отырамыз қорқып. Енді қорқамыз, бірақ та не дегенмен бәрібір де бұл сынақтардың барлығы артта қалады. Біз қазақ ешқашан да жеңілмейді. Қандай нәубет болсын, қандай қасірет болсын, біздің қазақ әрқашан да жеңімпаз халық, намысты халық, рухты халық болғандықтан сондықтан да алға деп қоямыз өзімізде. Шынымен де бізде қолдағымыз келіп отыр. Таңғы эфир болса да әрине өзіміздің су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға тез орайда жаңа қонысқа не қоныс тойын тойлап бұрынғы кеткен жалпы осындай бір сәттерді ұмытып кетсінші деген өзімдік ниетім тілегім бар. Ол себептен енді өзіміздің мемлекетімізде үкіметімізде көмектеседі деген жағдай осындай нелер келіп отыр жалпы ойыма. Иә, құрметті көрермен, жаңа аталған мекендерге барып өздеріңіздің көмектеріңізді берсеңіздер болады. Сол арқылы Ақтөбе облысына сол сіздердің берген көмектеріңіз жететін болады. Бұйырса 5-10 тиын болсын, бір жыртық киім болса да оның өзі бір көмек. Иә, былайша айтқанда. Енді көп деген не бар, мысалы көп киім, кимей қалатын кездер болады, пышақ кимей қалатын киімдер болады. Солардың барлығында мысалы жіберсе біреу қызығын көреді, біреу сауабын, соның сауабы саған тиеді демек. Сондықтан да құрметті көрермендер, сондай заттарыңыз болса, ойыншықтардың өзі дүние ғой. Өйткені қазірде балаларда психологиялық не болуы мүмкін, травма дейміз ғой, жалпы жарақат болуы мүмкін. Солардың кішкене көңілін аулау мақсатында олардың көңілін басқа жаққа аударып, кішкентай кезінде осындай қайғы қасіретті көрмес мақсатында шынымен де ойыншықтарын беріп, сіздер де көңілдерін аулауға өздеріңіздің үлестеріңізді қоссаңыздар болады. Иә, одан тақсы енді айта кететін болсақ, енді өзімізді мақтағаннан басқа енді керемет сөздер айтқым келіп тұрған жоқ. Неше түрлі қазірде білесің, қиын жағдайларда кезде біздің Қазақстан ұлт демей, дін демей неше түрлі елдерге көмектесіп келе жатыр. Не дегенмен оның нәсіліне қарамайды, ұлтына қарамайды. Барлығымыз бір жер планетасында тұратын болғандықтан әрине біздің миссиямыз бір-бірімізге қолдау көрсету, бір-бірімізбен қарым-қатынасты неғылу, байланыстыру. Одан тағысы осындай қиын сындарлы жақтарда бір-бірімізге көмектессек, онда адамзаттың бұл өмірге келген миссиясы орындалды деген ниетім бар. Осыны айтқым келіп отыр. Тамаша, күшті. Енді жалпы қорқыныштарды сондай сейілтейік. Өте көңіл күй. Біз не дегенмен миссиямыз таңғы бағдарлама. Әрине. Біз былай ақпарат құсап отпаймыз. Теледидар артындағы отырған көрермен ерекше көңіл күй сыйлау, өзіміздің осындай жадыраған бұл-бұл жайнаған жүзіміз арқылы оларға тек қана жақсы көңіл күй беріп, бүгінгі күндеріне тек қана сәттілік тілеу.
Я қадірменді көрермендер, біз яғни өздеріңізді түсініп қойған шығарсыздар, біз алғашқы кезегімізді эфирдің тұсауын кесу мақсатында келесі кезекте, алғашқы кезегімізді әсем әнге береміз. Иә, дұрыс. Арнадан алыстамаңыздар. Арнаға жаңа қосылған көрерменге тағы да қайырлы таң дейміз. Рамазан айында тілеген дұға-тілектеріңіз қабыл болсын. Эфирде Рауан бағдарламасы. Я қадірменді көрермендер, әсем әнге біз эфиріміздермен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі күннің тақырыбын жалпы айтып өткен болады. Айтып өтетін болсақ, соңғы оқыған кітабымыз қандай деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62. Белсенді болыңыздар, сіздердің белсенділіктеріңіз біз үшін әрқашанда маңызды дейміз, құрметті көрермендер. Ярты дұрыс айтасың. Жалпы бүгінгі күні тақырып аясында бүгін баспа күні. Және одан бөлек бүгін аутизммен күресу күні. Аутизм өте қорқынышты бір тағы да аурулардың қатарында болғаннан кейін. Бүгін қорқытпайық десек те қорқытып алатын көрермендерді шынымен. Жалпы ондай бұл жатар енді. Бүгін енді атаулы күн болғандықтан атап өтуді жалпы еске салуды жөн көріп отыр. Құрметті көрермендер, аутизм күні 2008 жылы Қатардағы 10 жалпы Біріккен Ұлттар Ұйымының жиналысында өткен кезде саммиттен кейін жиналыстан кейін осы бір күн 2 сәуір болып бекітілген екен. Қадірменді көрермендер, қазіргі әлемдік статистикаға келетін болсақ, 160 баланың біреуі аутизм ауруымен шалдығады екен. Ол аутизм ауруы деген жалпы былайша сипаттама беретін болсақ, ол адамның баланың шеттен тыс дамығандығы. Ол адамды қатты бір өмір қызық емес оған, не деген барлығын біледі, оның ойлау қабілеті тіптен басқаша, адамдармен сөйлесе алмайды. Мысалы, бізде де бір туған туысымның баласы бар. Енді атын айтсаң қарамайды, не қылмайды, жалпы естімегенде жүреді, өзімен өзі әйтеуір бір бәле істеп жатады жалпы. Сондай бір аурулардың бірі деп қазірде диагноз қойып жатқанды айтқан болады. Сондықтан құрметті көрермен, әрине біз осындай күндерді атап өту арқылы құрметті осындай дәрігерлер, сондай дәрігерлермен бірге қызмет атқару арқылы шынымен де осындай аурудың белең алып кетпеуіне өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Өйткені шынымен де болашақ ұрпақтың аман сау болуы біздің мақсатымыз екені анық. Әрбіз дұрыс айттың, жалпы мен нақты білмеймін, 100% сен демесім, бірақ жалпы кейбіреулердің, әшін тұрғындардың айтуы бойынша, жас балада өзіміз кезінде осы 1-2 жылдар бұрын бір модада болған дейді ғой, попит ойыншығы, кішкентай баласы, баланы. Және де нервті оятатын десем де болады ма, сондай әртүрлі ойындар, ойыншықтар, яғни баланы сондай ауруға алып келеді екен, әрине құдай сақтасын. Бірақ шыны керек өзімде кеше естіп, бүйтіп таң қалдым, бірақ ол енді әрине дәрігерлердің өздерінің айтқанын оқыған жоқпын, тек қана тұрғынның айтқан сөзі осы жалпы ауру бойынша. Енді мамандардан айтқан дұрыс екен, енді қарапайым адамдарға сене берсең, ойбай қарапайым сөйлеймін, өзімде ішпе, асқазаныңа пайда тимейді, ойбай нан жеме, ойбай тамақ жеме, тіпті аузыңды жауып отыр деген дейсінмен де сондай нелерін айтып жататын ба. Сондықтан да құрметті көрермендер, әлеуметтік желіде жарияланған неше түрлі қауесет пікірлерге сенбеңіздер. Тек қана мамандардың берілген, оның астына жазылған пікірлерге қарап, соның барлығын сарайлау арқылы әрине шынымен сіздер өздеріңізге анық қанығын аласыздар. Соны ескерткеніміз жөн. Керемет не қылдық, еске салдық. Құрметті көрермендер, тағы еске салатын болсақ, осы аутизмге байланысты, ауруына байланысты күресіп келе жатқан мамандарымыз келіп, бізге кезекті студиямызда жалпы сұхбатын беретін болды. Сондықтан да экраннан алыстамаңыздар. Одан бөлек бүгін әріптес баспа күні деп өзімізде айта кеттік. Бүгін ерекше біздің салаға да жақын бір мереке болып атап өтілетіні сөзсіз. Жалпы баспа күні, оның ішінде кітаптар өте ерекше, жалпы қазіргі таңдағы барлық қолданушысы көп дейін, қолданушысы көп, пайдаланушы, тұтынушысы көп заттардың бірі осы кітаптарда болып есептелінеді. Қазір таңда кітапханаларында жұмысы өте жоғары, жоғары деңгейде өтіліп жатыр. Қазір таңда жастардың да қатары аз емес, кітапханаға баратын өзім таң қалам.
өзім көп риза болам. Білініп жатыр, бұлай жетігімді. Жалпы, аталған тақырып бойынша әріптесіге сұрақ қойым келіп отыр. Өзіңіздің соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Соңғы оқыған кітабымды айта кететін болсам, Джордж Оруэлл деген бар, шетел классикасының несі бар, өзі әдебиет өгілі бар. Ол диктаторлық кезеңдегі жалпы 1986 ма, 81 ма, сол кітапты оқыған болатын. Диктаторлық кезең бір-біріне тек қана бір ғана билеуші бар, барлығы соның әміріне не қылады, құдайша сенеді, барлық неден тіпті махаббаттың өзінде де тіпті сүйген жарына да қосыла алмай қалатын кездерде болып жатады. Шынымен де оқитын болсаң тамаша бір есте қалар кітаптардың бірі, бірақ та құрметті көрермендерге айтатын болам, енді ескертіп айтып қояйын, Джордж Оруэллдің жалпы кітаптарын оқитын болсаңыз, әрине бастапқы кезеңдерден жалпы оңай тілге жеңіл кітаптардан оқығаныңыз дұрыс. Өйткені Джордж Оруэллдің былайша айтқанда кейбір кезде менің өзім бір оқиғалармен шатасып қаламын. Былайша айналдырып келіп бір оқиғаны салғандай болады, айналдырып келіп бір оқиғаны салғандай болады, сөйтіп оқып отқан кезде кәдімгідей ойланып қалам, мен кеше қай бетте тоқтап едім, қандай оқиға еді, мына кеше ғана болған сияқты, мыналар кеше ғана татуласып жатыр еді ғой деп қоямын, сонымен таңғалып жататын кездерім бар. Бірақ та негізінде мән беріп оқитын болса тамаша бестселлердің бірі. Одан тағысы енді жақын адам маған сый берген болатын Қайрат Жолдыбайұлының жалпы керемет бір кітабына алған болатын, «Кемел адам» деген. Енді 2022 жылдың құрметті көрермендері бестселлері дейміз ғой, «Имам» жазған «Имани Гүл» кітабының авторын соны оқып келе жатқан болатын, «Кемел адамның бойында қандай қасиеттер болу керек, өмірде болып жатқан жағдайлар қалай бағамдау керек, қарым қатынас құруда не істеу керек, діни тұрғыдан қандай сауатты болу керек, қаржылық сауаттылық». Барлығы да былайша айтқанда өмірден алынған ғой, аспаннан алынған жоқ, былайша айтқанда өзінің өмірінде көрді, басына тиген жайттарын айтты, сабақ алған жерлерін айтты, ұтымды жерлерін айтты, барлығын айтты да керемет кітаптарын бар. Сондықтан құрметті көрермендер, Қайрат Жолдыбайұлының «Кемел адам» кітабын оқуларыңызға кеңес беремін. Одан тағысы жақындарыңызды қуантып сыйлап жүргендеріңізді дұрыс. Енді бізде мынандай ерекше университеттердің бірі бар екен, енді қай азамат болмасын осы мектеп бітіргеннен кейін Алматы мен Астана шаһарына асығады ғой. Иә, бәрі асығады. Иә, Әл-Фараби атындағы. Иә, Әл-Фараби атындағы Қазақ университеті бар, одан тақсы Лев Николаевич Гумилев атындағы ЕНУ бар. Енді сол Еуразиялық ұлттық университет. Еуразиялық ұлттық университет, иә, өте дұрыс айта білдің. Енді сода үлкен азаматтарымызға, егде жастағы қарт дейміз ғой, қарт кісілерімізге арнайы Күміс университет ашылған. Ол Күміс университетінде кәдімгідей біздің WhatsApp-ты не алмай отқан қарияларымызға барлығын да үйретіп, тіпті IT маманды дайындап шығатын керемет бір мүмкіндіктер бар екен. Қарашы, тамаша. Маған қызық болып тұр, онда келесі кезекті сюжетке берейік, бірге көрсек. Бірге тамашалайық. Иә, арнадан ауыспаңыздар. Бұл оқу ордасында білім алып жатқан 600 студенттің немересі, кейбірінің тіпті шөбересі бар. Оларға шәкіртақы емес, зейнетақы төленеді. Түсінбей отырсыз ба? Ендеше көп жұмбақтамай, Күміс университетпен таныстырайын. Аталмыш жобаны үздіксіз білім беру институты екінші жыл қатарынан жүзеге асырып келеді. Мақсаты зейнеттегі және егде тартқан адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту. Бүгінде Еуразия ұлттық университеті экономика, экология, IT технологиясы сынды 18 бағдарлама бойынша тегін курстар өткізіп жатыр. Бізге осы 2 жыл болды, Күміс университетіне 2000-дай адам заявка берді. Соның ішінде 600-і курс өтті. Ешқашан кеш емес оқу. Бастысы студенттер мен мұғалімдер, жаңағыдай егде жастағы адамдардың арасында қарым қатынас өте жақсы деп айтамын. Енді жасым 77-де, мен де мұғалім болғам, мен де енді қазіргі балаларыма, немерелеріме қызықты болу үшін, олардың кем қалмау үшін, қазір мына осы компьютерлық курсқа жазылып отырмын. Үй тапсырмалар қиын болып жатқан жоқ па? Жоқ, Серікқазы ол аға оқытушы, соның жансая деген оқытушы, олар өте сондай білімді, соның кейін адамға өте тілдерде жатық, адамға өте жақын түсіндіруде. Студенттер білім алып қана қоймай, университет кітапханасы, компьютерлік сыныптар, спорт және тренажер залдарын еркін пайдалана алады. Оларға баға қойылмайды, емтихан тапсырмайды. Дәрістер 36-дан 72 сағатқа дейін аптасына 2-3 рет өткізіледі. Курс аяқталған соң бәріне сертификат беріледі. Сұрауым бағдарламасы әрмен қарай жұмыс
жұмысын жалғастырады. Бүгінгі күннің тақырыбын соңғы оқыған кітабыңыз қандай деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 877-62. Белсенді болыңыздар, сіздің белсенділігіңіз біз үшін әрқашан да маңызды. Әріптес, сөз кезегі өзіңде. Я құрметті көрермен, біздің эфирге алғашқы қонағымыз келіп қалған екен. Абай атындағы орталық кітапхананың білім меңгерушісі Жазира Қошбайқызы. Қош келдіңіз. Рахмет. Қош келдіңіз. Қалай? Өте керемет. Көңілге жақсы. Бәрі ойдағыдай. Ауа райы да сол көңілге сәйкес болып тұр ғой бүгінгі. Алғашқы сауалымызды қойсақ, жалпы Абай кітапханасында жұмыс жасап жүргеніңізге қанша уақыт болды? Жалпы менің еңбек өтілім кітапхана саласында 21 жыл. Оның ішінде осы 14 жылдан бері мен осы Тараз қаласы орталықтандырылған көпшілік кітапханалар жұмысында бөлімде жұмыс жасаймын. Жүйесінде Абай кітапханасында осы бөлім меңгерушісі болғаныма 8 жыл болды. Мәссаған, тамаша, 8 жылдан бері қызмет атқарып келесіз дейсіз онда. Әрине. Бірақ келесі сауалымыз, жалпы кітапта қанша кітап қоры бар, соларды айтып өткеніңіз, қандай ерекшеліктермен? Жалпы біздің Тараз қаласы орталықтандырған көпшілік кітапханалар жүйесінде 440 мыңнан астам кітап қоры бар. Ал оның ішінде біз Абай атындағы орталық кітапханасы, сол орталық болып, бірінші кітапхана болып саналғандықтан біздегі кітап қоры 145 мыңның үстінде. Өте керемет, біздің кітап қорымыз соңғы жылдары тіптен керемет әдебиеттермен толықтырылуда. Біз енді оқырмандарымызға негізгі ұсынатынбыз, сол жаңадан келіп түскен әдебиеттер ғой. Сондықтан жыл сайын біз кітап қорымызды әдебиеттермен толықтырып, оқырмандарымызды қуантып жатырмыз. Жаңартамыз дейсіз ғой. Иә, әрине. Қазіргі заманның талабына сәйкес көптеген қазіргі жастар оқып жатқан кітаптар түсіп жатыр біздің кітапханамызға. Иә, бір ерекше айтап өтетін жаңа өзіңіз айтқан кемел адам кітабы құрметті көрермен. Өте ерекше кітап, әріптесім айтқандай, сыйлыққа хадия ретінде бергенге де. Әрине, өте керемет кітап. Мен де сол бүгінгі жаңағы бағдарламаны пайдалана отырып, біздің оқырмандарымызға, мына телекөрермендерге осы кітапты ұсынуды жөн көріп алып келгенмін. Өзім Қайрат Жолдыбайұлының осы кемел адам кітабы. Енді қазіргі тілмен айтқанда трендте кітаптардың бірі. Жастарымыз, жасөспірімдеріміз өте керемет сұраныстағы кітапта жиі алып оқиды осы кітапты. Жаңа өзіңіз айтқандай барлық жүйе, барлық сала жерде қамтылған, иман тұрғысынан да, қаржылық сауаттылықта, аш көздік, мысалы көрсе қызарлық, адамдар арасында қарым қатынас, бай мен кедей арасындағы айырмашылық деген сияқты тақырыптар өте ауқымды қамтылған. Сондықтан мен де осы бүгінгі эфирді пайдалана отырып осы кітапты оқуға шақырамын. Бір емес, құрметті көрермендер, осы эфир барысында екі адам сіздерге кеңес беріп отыр. Шынымен де оқыңыздар, қызықты алдағы уақытта шынымен де мүмкін оқып жатқан құрметті көрермендеріміз де барса, олар да хабарласып бізге ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Иә, кітап туралы пікірлерін айтып, жалпы сауалдар. Өте қазіргі таңдағы кітапханадағы сұраныстағы кітаптардың бірі, және сонымен бірге соның жанында тұрған логотерапия. Өмірге құштарлық деп аталады. Иә, Санжар Керімбайдың негізгі құрастыруымен жаңағы отбасы хрестоматиясын естулеріңіз бар шығар. Сол жоба аясында шығарылған кітап. Негізгі бұл кітаптың авторы Виктор Франкл деген психоаналитикалық. Соны Санжар Керімбай қазақ тіліне аударған, сонымен бірге өзінің де ойын қосып осы кітапқа толықтырған. Логотерапия деген сөз бұл рухани ілім. Яғни рухани ілім ала отырып, өзіңнің ой өрісіңді байыту, өмірде өз орнын табуға көмектесетін кітаптардың бірі. Сондықтан бұл енді аударма емес, сонымен бірге бұл бір құнды құжат есебінде шығарылған дүние. Бәрекелді, өмірлік ситуацияларға бағам беру дейсіз ғой, дұрыс яғни. Бәрекелді, тамаша. Жалпы қазіргі таңда сіздердің кітапханаға баратындардың қатары өте көп. Өздеріңіз психолог болып үлгерген шығарсыздар. Әрине, міндетті түрде енді. Қазіргі таңдағы жастардың есте сақтау қабілеті өте төмен. Мысалға өзім де төменмін. Шыны керек, есте сақтау қабілетім қазір айтқан дүниені сұралы жерде ұмытып қаламын. Бірақ психолог болып кеткен шарттер деп айтқанымдай, адамның жадын жақсы сақтау үшін қандай лайфхактер ұсынады дедіңіздер оқырманға? Иә, оқырған тоқып алу үшін. Бұрын бұмен салыстырғанда қазіргі жастарымыздың шынымен де есте сақтау қабілеті өте төмен. Жастар болмақ түгіл, балалардың да есте сақтау қабілеті өте төмен ғой. Негізі кітапты бірінші оқыған кезде кітаптың мазмұнына мән беру керек. Аннотациясына, мазмұнына мән беру керек. Себебі сол жерде оқыған аннотация арқылы кітаптың кім туралы немесе не туралы екенін есте сақтап қалу керек деп ойлаймын. Содан кейін міндетті түрде кітап оқуға уақыт бөлу керек.
уақыт бөліп, жарты сағат болсын, бір сағат болсын, міндетті түрде бос уақытымда кітап оқимын деген ол болмайды. Ол үшін арнайы уақыт бөлу керек. Бос уақытта кітап оқу деген ол жаңағы бос уақытты тиімді пайдаланудың түріне жатпайды. Кітап оқу үшін арнайы уақыт бөлу керек деп ойлаймын. Енді өзім де сондай психологиямда. Сондықтан кейбір оқырмандарымыз келіп жатады, кітаптың атын білсе, авторын білмейді. Авторын білсе, кітаптың атын білмейді. Пәленше туралы еді деп фамилиясында былай дұрыс айтпай жатады. Сондықтан мүмкіндігінде қазір енді әлеуметтік желі арқылы жаңағы Google парақшасы арқылы сол кіріп авторын жазып, атын жазып, әйтеуір бірден тауып беруге тырысамыз ғой енді қалай болғанда да. Келген адамды құрғайтармау керек. Өйткені қазіргі таңдағы жаңағы жастар кітап оқуға жақсы бетбұрыс жасап жатыр. Өте жақсы бетбұрыс жасап жатыр. Сондықтан енді сосын жатарда оқу керек кітапты. Ми тынық кезде, барлық басқа жаңағы мәселелерін бәрін ысырып тастап, тек кітапқа ғана көңіл бөліп, бірақ енді түбегейлі кітап оқып, тек кітап оқып жатып ал деген сөз емес енді бұл. Сондықтан бір арнайы уақыт бөліп оқу керек деп ойлаймын. Сосын мүмкіндігінше қазір жаңағы түрлі ұсыныстар түсіп жатады ғой, енді соның кез келгеніне ұрына бермеу керек деп ойлаймын. Мысалға біздің ұсынып отырған кітаптарымызды оқысаңыздар, мысалға ол ешқандай зиян болмайды. Өйткені қазіргі таңда психолог та көп, коуч та көп. Сондықтан барлығына бірдей, оның барлығын бірдей оқи бермей, белгілі бір тұлғалардың немесе жаңағы өзіндік орны, позициясы қалыптасқан, сосын жаңағы сол кітапты оқыған кезде, енді қазір енді бәріміздің көзіміз ашық адамдарымыз ғой, қандай отзывтар қалдырды. Пікірлер қалдырды кітап туралы. Соларға да кішкене мән беріп деген сияқты. Иә, сонда кітаппен кішкене алдын ала танысып болады. Иә, алдын ала танысып, өйткені бізде көп адамдар осы телефонмен келіп, мына кітапта бар ма, мына кітап бар ма деп, біздің әлі кітапханамызға түспеген кітаптарды да кейде сұрап жатады. Ол өте қуанышты жағдай деп ойлаймын. Сондықтан бізде қазір кітапханада қанағаттандырылмаған сұраныс деген жұмыстың түрі бар. Яғни біз келген оқырманның сұранысына сәйкес ол кітап біздің кітап қорымызда жоқ болса, біз оған сұраныс жасаймыз. Яғни ол кітапты мүмкіндігінше біздің кітап қорымызға алып оқырмаңыз. Енді осы орайда қоятын болсақ, енді жалпы өздеріңізде науқандар жиі ұйымдастырып тұрған ба? Мысалы ескі кітап әкелді, жаңа кітап алып кетті дегендей, мысалы кітапханаларда айтып жатады. Енді ол науқан жеке кітапханаларда болуы мүмкін. Біз мемлекеттік мекеме болғаннан кейін біздегі арнайы қаржы бөлінеді кітап алу үшін. Мемлекеттік тапсырыспен аламыз, жаңағы оқырманның сұранысы болса бойынша аламыз. Бірақ қазіргі таңда бір жақсы жоба қолға алынып жатыр ғой. Қолға алынғанда да бірнеше жыл болды енді. Буккроссинг. Яғни өзің оқы, өзгеге ұсын деген. Біздің кітапханамыздың ішінде сосын мына бірнеше жерлерге оны қойғанбыз, мына емханаларға, аялдамаларға, әскери бөлімдерге буккроссинг жобасы аясында қойып қойғанбыз. Яғни сіз бізге кітап әкеп берсеңіз, мысалға біз оны кітап қорына қабылдамаймыз, сол жерде оқырманға ұсынамыз. Кітапхананың кіреберісіне қойып, яғни сол жерден өзіңізге қажетті кітапты, біздің қорымызда жоқ болса, егер қажетті кітапты алып кетесіз, оқисыз, қайтадан қайтып әкеп берсеңіз де болады, немесе орнына басқа кітап әкеп берсеңіз де болады. Осы жоба бар бізде, буккроссинг жобасы. Барлығына тиімді, былайша айтқанда, бір кітабыңды бітірдім, басқа біреудің кітабын алып оқыдым, оны бітірдім, келіп оны басқасын ауысып кеттім дегенде шынымен де. Сондықтан сондай біздің де оқырмандарымыз бар, енді үлкен жауапкершілікпен қарайды ол. Келген бойда бізге ескертіп айтады, қыздар мына кітапты алып бара жатырмын, мына кітапты әкеліп қойып жатырмын деп. Сосын біз міндетті түрде жаңалап отырамыз. Енді немен жаңалаймыз біз ол кітаптарды? Біздің қала тұрғындары біздің кітапханамызға өздері оқып болған кітаптарды әкеліп өткізеді. Осы мөлтек аудандарда тұратын біздің өзіміздің тұрақты оқырмандарымыз бар. Енді оқып едім кезінде, қазір үйімде тұр, ешкім оқымайды, немесе балаларым есейіп кеткен, басқа қалада тұрады. Шаң басып қалды деп. Сондықтан сіздерге әкеліп енді басқа жерге лақтырып тастауға қимаймын, өзімнің оқыған кезінде жинаған кітабым еді деп жақсы керемет дүниелерді әкеліп бізге тапсырады. Біз соларды басқа адамдардың қажеттіліктеріне жаратамыз оларды. Тамаша. Иә, осы сәтте тағы да сауал қойғым келіп отыр. Жалпы кітаптарды оқырманға берген кезде оның электронды нұсқасында бересіз ме? Қазір таң электронды. Заман талабына сай қандай кітаптар келіп жатыр өздеріңізге? Енді мына жерде бере салыңызшы кемел адамды. Кемел адамды, иә, бәрекелді. Мысалға. Иә,
бұда QR-код бар, қателесіп. Иә, осы мен де сол QR-кодты сұңғым келіп тұр. Міндетті түрде қазіргі шығып жатқан кітаптардың барлығында QR-код бар, міне. Осы QR-код арқылы да оқуға болады. Енді жаңағы бағдарламаны жүктеп алып, осы QR-код арқылы да кітаптарды оқуға болады. Қазір соңғы шыққан кітаптардың барлығында QR-код бар ғой. Сол арқылы оқисың мысалға. О, кітапты бірге алып жүрген мүмкіндіктеріңіз болмай, бір ішінен бір қажетті дүниені дәл сол уақытында біреуге ұсынғыңыз келсе, сол QR-кодпен өзіңізге жаңа жүктеп алып, кез келген парағын ашып көрсетуіңізге болады. Тамаша, онда әріптес мені кітапты не қылады, оқығым келетін болса, онда QR-кодын мен бөлісейін саған, алдағы уақытта сен менде оқып жататын шығарсың деген ойдамыз. Иә, жарайды. Енді тағы сұрайтын болса, менде бір кітапханашылармен неше түрлі эфирлер жүргізді, осы кітапқа байланысты, жалпы баспаға байланысты, қаншама кітапханашылармен келіп өзімді сұхбат жасаған болатын. Соларда енді бір ерекше кітаптарды ұсынған болатын балалар әдебиетінде, динозаврлар туралы. Былайша айтқанда, камераны не қыласың, кәдімгі голограммамен бүйтіп қимылдап жатқан көріп жататын. Сондай бар ма мысалы өзінде? Бар, кітапханаларда 3D, 4D деп айтамыз ғой енді. Сондай үлкейтіліп көрсетеді голограмма арқылы, жаңағы қимылдар, түрлі қимылдар жасап жатады. Ондай кітаптар әрине міндетті түрде бар. Бүгін тағы бір мереке ғой бізде, 2 сәуір халықаралық балалар кітабы күні. Және атақты ертекші Ганс Кристиан Андерсеннің туған күніне орайластырылған осы мереке. Сондықтан біздің кітапханамызда бұл мерекеден еш уақытта тыс қалмаймыз, өйткені бізге тікелей байланысты мереке. Сондықтан бізде қала бойынша 8 кітапханамыз бар, соның екеуінде балалар бөлімі бар. 3-ші мөлтек ауданда орналасқан, 5-ші үйде орналасқан Ғани Мұратбаев атындағы кітапханамыз бар. Сосын мынау Абай көшесінде 127-ші үйде орналасқан Мұхтар Әуезов атындағы кітапханамыз бар. Сонда балалар бөлімі бар. Біз міндетті түрде сол балалармен бір апта көлемінде осы апталық ретінде өткіземіз. Мысалы 26 наурыздан осы 2 сәуірге дейін күнделікті кітапханаға ашық есік күндерінің кітап көрмелерін ұйымдастырып, балаларға өзіміздің кітаптарымызды таныстырамыз. Жалпы енді қазіргі таңда кітапханаларыңызда сахипжандарға арналған бөлім дей ма? Сондай? Иә, бізде есіктің аузында кіре берістегі пандустан басталады барлығы. Сосын кіргеннен кейін тактильді тақталар бар, арнайы қойылған, сосын арнайы белгілермен өзі жабдықталған біздің кітапханамыз. Бірақ енді зағип жандарға арналған арнайы кітапхана бар ғой, көзі нашар көретін және зағип жандарға арналған облыстық кітапхана бар. Бірақ бізде де мүмкіндігі шектеулі оқырмандарымызға арнайы стол қойылған, жабдықталып, оларға бөлек қызмет көрсетеміз. Енді барлық жағдай бізде де жасалған, қарастырылған, бірақ енді олардың брайл кестесі, ондай ғарпы бойынша бізде кітаптар жоқ, ол арнайы кітапханада. Иә, бізде бар, арбат дейміз ғой, арбаттан былай бері түскен кезде осы кітапханасына барып келген болатын. Ол жақта да әрине өздерсекілі азаматтар жұмыс істейді, зағип азаматтар кітапханашы болып жұмыс істеп жатқанын көріп, мен әрине таңғалған бір, шынымен де оларға рахметімді айтып, зор ілтипатымды білдіріп, шынымен де қызметтеріне сәттілік тілеп кеткен де кезім болған еді. Әрине қуанышты, қуантарлық жағдай. Былайша айтқанда ешкімге қол ұшын созып отқан жоқ, былайша айтқанда қайыр тілеп отқан жоқ, өз нәпақасын өзі тілеп әрі қарай өмір, тірі адам тіршілігін жасайды дейді ғой былайша айтқанда. Ол өмірден түңіліп кетуге болмайды ғой, зағиппін деп. Әрине ол өмірге деген талпыныс болады. Кез келген адамның, мүмкіндігі шектеулі оқырманның, адамдардың барлығында бізбен тең құқылы оларды. Құқықтарымыз бірдей ғой барлығымыздың. Өте орынды айтыңыз. Енді бір соңғы сауал болсын өзіңізге. Жалпы қазақ оқуы тиіс топ 5 кітапты айтыңызшы өзіңіз, кеңес кітапханашы ретінде. Кітапханашы ретінде дейсіз бе? Қазақ оқуы тиіс. Қазақ оқуы тиіс. Бірінші бізде, мен ойлаймын, Абайдың 45 қара сөзі деп ойлаймын. Әрине, ол өмірден көп нәрселер алынып, Абай біздің өмірімізді болжап кеткен сияқты ғой, енді қарап отырсаңызшы. Көп нәрселер бар, жаңа айтып өткенде ысырапшылдық, ынсап, жаңағы мансап құмарлық деген сияқты, сондай нәрселердің барлығына бір шектеу қойып, сондай бір керемет дүние деп ойлаймын Абайдың 45 қара сөзін. Оның бізде кітапханамызда орыс тілінде де бар, қазақ тілінде де бар ол. Сондықтан оны көп адамдар алып оқиды да әлі күнге дейін, сұраныстағы кітаптардың бірі. Содан кейін енді мынау ескі кітапты айтты деп айып етпеңіз, бірақ Әзілхан Нұршайықовтың Махаббат қызық мол жылдар. Неге оқымасқа? Студенттік сақтар. Әлі күнге дейін ол сұраныста, мысалға ол сонау қанша жыл бұрын жазылған енді. Менің ата-анамның өзі оқыған ғой енді, менің өзім қазір қанша жасқа келдім.
Сондықтан Әзілхан Нұршайықтың махаббат қысқамал жылдарын мен ерекше бір атап өтеремін. Өзекті дейсіз ғой. Иә, өзекті. Қазіргі таңдағы бір-біріне деген махаббат, мейірім, ілтипат деген нәрселер қазір қоғамда кішкене жетіспей жатады ғой. Сондықтан ол керек деп ойлаймын. Сондықтан одан кейінгі міне кемел адам Қайрат Жолдыбайұлының кемел адам. Бұл да енді керемет кітаптардың бірі. Сондықтан бұны да оқуға ұсыныс беремін. Өмірден өз орныңыз тауып, бір мұқтажға ұшыраған жағдайда осы кітаптан бір өмір жолыңыз табатын сияқтысыз енді. Көп адамдар осыны оқиды. Сұраныстағы кітаптардың бірі. Одан кейін мынау Бауыржан Момышұлының кітаптары. Өте жақсы сұраныстағы. Ұшқан ұяның өзі керемет, қандай кітап. Өте сұраныстағы кітаптардың бірі. Сосын Шерхан Мұртаза атамыздың Ай мен Айшасы. Өзім осы кітаптарды мен өзім жақсы көремін енді. Бірақ ол мен өзі жақсы көретін кітаптарды ұсынып отыр деп ойламаңыздар. Ол міндетті түрде ол сұраныстағы кітаптар. Әлі күнге дейін оқырмандарымыз қайталап оқып, бір көп нәрсені бірінші оқығаннан көп нәрсені түсінбей қалдым, екінші рет қайталап оқиыншы деп келетін оқырмандарымыз өте көп. Сонымен бірге біздің кітапханамызға жаңадан түскен мен әдебиеттерді алып келген, соны бір ұсынсам, уақытыңызды алып, иә. Біздің Алматы қаласындағы Абай баспасынан біздің осы Әулиеата өңірінен шыққан 20 шақты ақын жазушыларымыздың, қаламгерлеріміздің кітаптары біздің кітапханамызға келіп түсті. Міне Елена Әлімжанды барлығымыз білеміз, иә. Барлығымыз танимыз. Осы Елена Әлімжан ағаның бұл кітабында Абай таудың ар жағы мен бер жағы дейді. Бұл жерде Әулиеата өңірінен шыққан тарихи тұлғалар мен қаламгерлердің сыр сұхбаттары, зерттеулері, мақалалары жарық көрген. Бұның ішінде Бауыржан Момышұлы да бар, бұның ішінде Мекемтас Мырзахметұлы да бар, бұның ішінде Әкім Тарази да бар. Енді көп нәрсе қамтылған. Сондықтан осы кітапты да мен оқуға ұсыныс берер едім. Жалпы осы біздің өңірімізден шыққан қаламгерлер туралы жан жақты білгілеріңіз келсе, осы кітапты міндетті түрде оқып шығуға кеңес беремін. Бәрекелді, тамаша. Пернебай Дүйсенмен өткен жылы ғана бұл ағамыздың 80 жылдық мерейтойын тойлап, бірнеше рет біздің кітапханамызда оқырмандарымызбен кездесу ұйымдастырдық. Негізі балалар жазушысы ретінде танылған кісі ғой, бірақ бұл жердегі кітабы Өмір Ерім роман мозаика деп аталады. Мен өзім де таң қалдым, неменеге ол роман мозаика деп. Мозаика дегеніміз өзі түрлі түсті заттардан, түрлі түсті әйнектерден, тастардан жасалатын дүние ғой, енді бейнелеу өнерінің бір түрі. Сөйтсем, ағамның шығармасында бұл жерде әдебиеттің бірнеше саласы қамтылған екен. Бұл жерде новеллалық сипаттағы әңгімелерде, деректі хикаяттарда, өмірден алынған жағдайларда барлығы иірім ретінде түрлі иіріммен алып жазылған. Бірнеше саланы қамтыған бұл жердегі әңгімелер өте керемет ішіндегі. Бұл жасөспірімдерге де, жастарға да, үлкендерге де барлығына оқуға болады. Бұл өте керемет жазылған кітаптың бірі. Енді Марат Құлыбайұлы, бұл қазір Ақжол газетінде қазір жұмыс жасайды. Бұның да бірнеше кітаптары, негізі балалар ақыны, бірнеше кітаптары жарық көрген. Енді осы Қолғанат атты балаларға арналған қазіргі таңдағы балалардың өмірінен сыр шертетін кітап, ауыл балалары мен қала балалары туралы қысқа-қысқа әңгімелер, бұл балаларға арналған. Салыстырма дейсіз ғой, ішінде көп нәрсе қамтылған бұның да. Осы енді негізі 20 шақты кітап түсті, енді барлығын алып келе алмадым. Ішінде негізгі деген осы оқырманға ұсынайыншы, көрермендеріміз білсін, кітапханаға жаңадан кітап келіп түсіп жатқан деген оймен осы кітаптарды алып келіп сіздерге ұсынып отырмын. Жерлестерімізді қолдау мақсатында бір оқып шығу артықтық етпес деген ойдамыз. Сонымен бірге Нұржан Әліш, Нұржан Қадырәлі, Табиғат Абайлдаевтың, Данияр Әлімқұловтың, Жұлдыз Бейсектің кітаптары да біздің кітапханамызға жаңадан келіп түсіп жатқан жай бар. Бәрекелді. Жүрек өрті деген жалпы Нұржан Қадырәлінің менде кітабы бар, өлеңдер жинағы, қып-қызыл кітабы бар еді. Соны бір кездесуінде жүрген кезде бір тұшымды сұрақ қойған болатын, сонда бір өзіндік жаңын тілектерін жазып, інім осы саған кітапты табыстадым, керемет сұрақ қойдың, алдағы уақытта шын менде осындай журналистика саласында бір төбесінде ойып алар азаматтардың бірі болсын деп табыстаған болатын, әлі де тұр кітап сөрінде. Толып жатыр енді, бірден бірде шын менде кітаптар толып жатқаны, қуанып отқан жағдайым бар. Әріпте сондай кітап менде де бар, негізі Сағияның жерге атты кітабы. Жалпы Сағи Әмделі өзі осы эфирді көріп отырған шығар. Өте ерекше кітап, көрерменге де ұсынар едім менде.
бәрекелді, тамаша. Я енді уақыт алып келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді бүгінгі мейрамдарыңыз құтты болсын. Енді балалар несі дедіңіз ғой, кітапханасының күні деп жалпы, әдебиеттің күні. Халықаралық балалар кітабы күні. Кітабы күні. Я алда уақытта жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Осылайша құрметті оқырман, ғалымдардың зейінін арттыруда, білімін арттыруда өз қызметіңізді зор ықыласпен, абыроймен атқара беріңіз деген ниетіміз бар. Я оқырмандарыңыз көп болсын, бұйырса, осы кітапты беріңізші, тауып беріңізші деген жастар көп болсын. Рахмет көп-көп. Я сіздерге де сәттілік тілеймін. Бүгінгі эфирге, көріп жатқан көрермендерге келіңіздер, кітап оқыңыздар, рухани білім алыңыздар, демалыңыздар, кітапханаға келіп, барлықтарыңызды кітап оқуға шақырамын. Бәрекелді, тамаша. Я қадірменді әріптес, енді біз өз кезегімізде жалпы дәстүрге сәйкес озбай, уақыттан озбай демекші жалпы не ұсынатын еді құрметті көрермендерге? Ән? Бәрекелді, тамаша, енді кезекте әсемен құрметті көрермендер. Біраз ойландың ғой, шіркін. Я ел қорғанда жүрген қазақтың ер азаматтары аман болсын деп Рауан бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Бүгінгі күннің тақырыбын соңғы оқыған кітабыңыз қандай деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер төменгі титрдағы нөмірге хабарласыңыздар. Я бағана эфирдің барысында құрметті әріптес біз көрермендерге бүгін 2 сәуір халықаралық аутизм күні деп атаған болатынбыз. Аутизммен күрес күні деп айтқан болатынбыз. Соған байланысты тіпті меймандарымыз келіп сұхбатын береді деген едіміз. Енді уәдеде тұрайық демекші бізге келген қонақтардың меймандарды таныстырып өтсем. Иә, әріптес, аутизм орталығының басшысы Елнұра Нұрғазы қызы және педагог Арай Сауытбекқызы. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша. Бүгін мінекей 2 сәуір бүкіл әлемдік аутизм туралы ақпараттандыру күні. Яғни бүгін сіздерге және көрермендерге біздің орталық туралы және аутизмнің қандай белгілері болуы мүмкін ата-аналарға кеңес мақсатында. Кеңес беру мақсатында мінекей сіздердің алдыңызға келіп отырмыз. Біздің орталық 2022 жылы 7 ақпан күні ашылған болатын. Бүгінгі таңда біз 2 жыл болды. Жамбыл облысы бойынша. Осы сөзіңізді бөлуге тиіспін. Бізге хабарласқан құрметті көрермен бар екен. Тамаша. Иә, құрметті көрермен, сіз байланыстасыз. Алдыменен өз аты жөніңізді таныстырып, қай өңірден, біздің қай жақтан хабарласып тұрғанымызды айтып өтсеңіз. Бір ғанибет болар еді. Ассаламу алейкум, Жамбыл облысының жұртшылығы. Ассаламу алейкум. Бүгінгі мына Рауан бағдарламасы соңғы оқыған кітабымыз қандай деген тақырыпты алған екенсіздер. Мен енді өзім таныстыра кетсем, мынау Жамбыл аудан орталығы Асауылына хабарласып тұрмын, Есенбек деген ағаларым боламын. Мына соңғы кітап дегенде мен түп тұқияның өзіне шейін авторы Қазбек Тауасарұлының кітабын оқыдым. Бұл кітаптың негізгі мақсаты 18 ғасырдағы өмір сүрген артында ұрпаққа үлкен мұра жазып қалдырған адам. Соны бізге әзірше жеткен түп тұрған өзіне шейін атты кітап екен. Автор жас кезінде Бұхара, Самарқан, Шам, Бағдат, Истанбул, Рим қалаларында оқып, әдебиет, тарих, астрология, музыка, кескіндеу салалары көп білім алған жан екен. Мұны оған қоса ол ел үшін ұрыста Қалмақ батырлары қарсы қапқаш жекпе-жекке шығып әйгілі ағарған соғыста Ұлы Жүз қолына бас болып дұшпанды жер жастырған батыр туралы айтылады екен. Сондықтан бұл кітапты мен мынау көптеген өзімнің кейінгі жастарға осы кітапты оқыса деген тілегім бар. Бұл кітап өте бізге өте қажетті кітап деп есептеймін. Сондықтан мынау еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлы кешегі мынау Атыраудағы құрылтайда айтып жатыр, осы кітап оқып туралы жастарға көбірек деп. Шын мәнінде жастарымыз әлде болса да біздің кітаптан гөрі ел байланысы көбірек екен ғой. Сондықтан мен де айтар едім, мынау кітапханада әсіресе кітап алып оқып жастар білім шыңдап жатса, біздің елімізде жастарымыз мәдениетті, білімді, тәрбиелі болған болар еді. Тек қана кітап емес, әсіресе мынау баспасөзбен де газет журнал оқыса біздің жастарымыз білімді, мәдениетті болады деген ойым бар. Мен соңғы қорыта келіп мынау айтар, бүгін ораза айт дейміз ғой, міне ораза қабыл болсын, елім заман жұртымыз тыныш болсын, бейіт жыл заман болсын, жастарымыз бақытты болсын деген тілек айтқым келеді. Рахмет сізге.
қадырменді көрермен хабарласқаныңыз үшін көп-көп рахмет. Біздің тұрақты көрерменіміз екен айта кетейік. Құрметті көрермендерге басқа да. Сіздер де осылай ойларыңызды білдіріп, қандай кітаптар оқыдыңыздар, қандай кітаптар кеңес бересіздер, алдағы уақытта қандай кітапты оқуға мақсаттарыңыз бар екен, соның барлығын да айтып өтсеңіздер болады. Жалпы іште сақтағанша бірге бөлісіп шынымен де бір-бірімізбен білім алмасқанға не жетсін. Я одан бөлек қонақтарға байланысты аутизм туралы сұрақтары да болса, мархабат, хабарласыңыздар, сұраңыздар, ойларыңызды білдіріңіздер. Енді кешіріңіз, бағана өзіңіздің сөзіңізді бөліп кеткен болатынбыз, жалғастыра берсеңіз. Біздің орталық бағана айтып кеткенде 22 жылдың 7 сәуір күні, 7 ақпан күні ашылған болатын. Бүгін таңда біз 2 жыл болды жұмыс атқарып отырмыз. Біздің орталық 6 бағдарлама бойынша жұмыс жасаймыз. Яғни орталыққа туғаннан 18 жасқа дейін балаларды біз қабылдай аламыз. Біздегі мамандар, арнайы мамандар, яғни логопедтер, дефектологтар, психологтар. Біздің бағдарламаның мақсаты аутистік спектр бұзылысы бар балаларды түзету, яғни қоғамға кіріктіру, бейімдеу болып келеді. Және де әрбір келген бала, біздің бағдарламаның бір ерекшелігі, әрбір келген баламен педагог, атана бірге үшеу бірге отырып қарым-қатынас жасайды. Яғни әрбір сабақта атана бірге отырады. Педагог қалай сабақ үйретеді, қалай жасайды, балалармен қалай жұмыс жүргізу керек екен, атаналарға көрсету арқылы балаларды түзетумен айналысады. Енді келесі сөзді маманға берейін, ары қарай жалғастырып өтсін. Тамаша. Жалпы аутизм дегеніңіз не деген сұраққа тоқталатын болсақ, аутизм дегеніңіз ол сондай бір күйі баланың деп айтсақ та болады. Өз-өзімен болуы, жалпы өзара әрекеттесудің жоқ болуы, қарым-қатынасқа түсуден баланың қашуы, өзінің кішкентай ғана әлемінде өз-өзімен болуын біз осы аутистік спектрін бұзылысы деп айтамыз. Жалпы аутистік спектрін бұзылуының себебі неде деген сұрақтар пайда болып жатады. Бүгін осы мүмкіндікті пайдалана отырып, осы сұраққа жауап бере кетсем деп ойлаймын. Жалпы қазіргі таңда ғылыми деректерде, жалпы әлемдік осы саланы зерттеу барысында аутизмнің міне нақты бір себебі өкінішке орай анықталмаған, әлі де зерттелу үстінде. Яғни көптеген мысалға ата-аналар айтып жатады, біз осындай нәрседен кейін баламда осындай бұзылысты байқадым, осындай нәрседен кейін бізде баланың дамуы артта қалып қалды деген секілді. Сондай ақпараттар естіп жатамыз, бірақ ол кісілердің айтып жатқан себептері, ол тікелей аутизмнің пайда болуына осы нәрсе нақты себеп деп айта алмаймыз. Мысалға еститін көп жағдай, бала теледидардың алдында ұзақ отырды, 2 жасқа дейін бала жақсы сөйлеп келе жатты, ары қарай баланың дамуында белгілі бір деңгейде артта қалушылықты байқадым деп айтып жатады. Осы кезде ескерте кететін жағдай, аутизм ол 2 жасқа келген кезде бала пайда бола салатын нәрсе емес, аутизммен бала туылады, және бұл күй баланың өмірінде өмірінің соңына дейін жалпы сақталатын нәрсе. Бірақ бұл ауру емес, бұл жерде дұрыс ақпарат тарату мақсатында айту керек, бұл ауру емес, ешқандай кемістік емес, бұл бұзылыс. Жаңа айтып кеткендей, баланың сондай бір күйі. Біз ерте жастан бастап баламен жұмыс жасау арқасында баланы осы күйден шығарып, баланы қоғамға, басқа адамдармен қарым-қатынас жүргізуге баланың септігін тигізе аламыз. Жаңа айтып кеткендей, мысалға мультфильмдер, жаңағы гаджеттерді шектен тыс қолдану аутизмге алып келеді деген ақпарат естіп қалдым бір ата-ананың аузынан. Бірақ ондай нәрсе жоқ. Кез келген нәрсені шектен тыс қолдану ол белгілі бір өзінің зиянын тигізетін секілді. Ол гаджеттерді де қолдану өз кезегінде белгілі бір бұзылыстарға алып келеді. Яғни бала қалай дамиды? Жалпы бала қалай дамитынына тоқталатын болсақ, бала еліктеу арқылы, айналасындағылармен қарым-қатынасқа түсу арқылы дамитыны барлығымызға белгілі. Ал гаджеттің тигізетін зиянына тоқталатын болсақ, ол бала басқалармен қарым-қатынасқа түспейді, ақпаратты алады, яғни сіз түстерді үйрететін бір сондай пайдалы контент балаңызға ұсынуыңыз мүмкін, бірақ ол жерден бала тек қана ақпаратты қабылдап қана шектеледі. Ал баламен баланы дамыту үшін біз қарым-қатынасқа түсу керекпіз. А сен қызыл түсті көріп тұрсың ба? Ал телефонда көрген қызыл түсті маған өмірде көрсетші, мына алманың түсі қандай деген секілді, баламен ары қарай қарым-қатынасты дамыту арқылы біз оны
солай дамытамыз. Осы орайда гаджеттің осындай тигізетін баланың сөйлеу тілінің қалыптасуына, түсінігінің ары қарай орнығуына осындай бір зиян тигізіп жатады. Атак былай гаджет аутизмға алып келеді деген нақты ондай ғылыми зерттеу жоқ. Дұрыс айттыңыз, жалпы көп нәрселерге байқасаңыз, біздің біраз сұрағымызға сауалыңыз айта кеттіңіз. Шында біз осы уақытқа дейін аутизмді ауру деп түсіндік, яғни сіздің айтуынша ауру емес, ол тек қана бала бойындағы бұзылыс. Өте тамаша. Бәрекелді, сол енді аутизмге шалдыққан, енді аутизммен туған балаларды бейімге келтіру барысындағы процестер қалай жүзеге асырылады, өздеріңіздің практикасы дейміз ғой, сабақтарыңыз қалай өтеді, ерекшеліктері неде олардың? Жалпы бұл бұзылыстың анықталу жолынан бастайық. Ең бірінші бұзылыспен түзету жұмысын жасаудан алдын ала бізде диагностика деген нәрсе бар. Бұзылысты анықтау. Жаңа айтқандай, кез келген нәрсе ол аутизмнің белгілері болып табыла бермейді. Мен осы орайда бір нәрсе айтқым келеді. Бір кітаптан оқыған едім, ол жақта орысша жазылған. Если вы знаете одного ребенка со спектром аутизма, это обозначает, что вы знаете только одного ребенка. Получается, бұл жерде бізде аутистік спектрдің бұзылысы бар балалар әртүрлі. Олардың белгілері де әртүрлі. Әр бала жер бетіндегі 7 миллиард адам бір-біріне ұқсамайтын секілді, аутистік спектрдің бұзылысы бар балалар да бір-бірінен солай бір ерекшеленеді. Бірақ ерте жаста жолығатын, ерте жаста кездесетін сондай бір ортақ белгілер бар. Ол дегеніміз бала көзбен қарым-қатынас ұстаудан қашады, атын атап шақырған кезде қарамайды, назар аудармайды. Және қарым-қатынас басқа балалармен бірге ойнамайды, ойыншықпен мақсатты түрде ойын ойнамайды, немесе ойыншықты бір ғана қатарға тізіп қою, немесе стереотипті әрекеттер жасау осының барлығы аутизмнің ерте жастағы белгісі болып табылады. Бірақ жаңа айтып тұрғандай, атына қарамайды деген нәрсені мысалға былай болуы мүмкін. Бала басқа бөлмеде жүріп, өзінің мультфильмінің, жақсы көретін мультфильмінің дауысын естіп, ана бөлмеден жүгіріп келуі мүмкін, бірақ өзінің атын атап, арай маған қара деген кезде өзінің атына мән бермеуі мүмкін. Ал ол дегеніміз, бұл баланың бойында аутизм бар деп бірден дабыл қағып керек деген сөз емес. Ең біріншіден біз баланың есту қабілеті дұрыс па, соны білу керекпіз. Яғни лор дәрігерлеріне бару керек, баланың жаңағыдай айтқандай музыкаға қарап тұрып, сізге атына қарамайтын болса, ол енді бір белгісі ретінде қарап, ары қарай дабыл қағып, бірінші кезекте жаңағы медицина қызметкерлеріне жүгініп, баланың денсаулығымен, жай күйімен танысып, ары қарай ПМПК деп айтамыз, осындай консилиумнен өтіп, біз секілді мемлекеттік мекемелерге жолдама алып, ата-ана өзінің түзету жұмысын бастап кетуі керек. Ал біздің орталықтың жұмысына тоқталатын болсақ, жаңа айтып кеткенімізде, бізде 6 бағдарлама бар. Одан бөлек бізде диагностика құралы бар. Ол диагностика құралы аутизмнің бар жоғын анықтайды деген сөз емес, ол диагностика құралы баланың қазіргі деңгейін анықтаймыз. Қай деңгейде, даму деңгейі. Сол диагностикадан өткеннен кейін бала біздің бағдарламамыздың қайсына жас ерекшелігі, жалпы даму деңгейі қай бағдарламамызға сай келетінін анықтағаннан кейін біз баланы осы диагностика құралы арқылы бағдарламамызға бағыттайтын боламыз. Және осы кезде ата-аналарға тағы бір ақпарат беріп кеткім келіп тұр. Егер де балаңыздың дамуында белгілі бір ерекшелік, бұзылыс өзіңіз байқайтын болсаңыз, міндетті түрде МЧАТ деген бізде сауалнама бар. Жалпы балада бұзылыс бар екен қалай анықтаймыз деуде мүмкін. Бізде осы жерде ата-аналарда мойындамау, бұзылысты қабылдамау деген секілді көптеген стадиялардан өтеді. Ата-аналарды не осуждаем, ол әркім үшін өзінің баласы ең ерекше бала, ең жақсы бала. Ата-аналарды толықтай түсінеміз. Қарғада баласын атпағын дейді. Оны мойындамау нормальный нәрсе деп аттасақ та болады, бірақ бізде биология пәнін бәріміз мектепте оқыдық қой, биологияда антогенез деген түсінік бар. Антогенез дегеніміз адамның өмірге келгеннен бастап өмірінің аяғына дейінгі кезең. Осы біздің салада сөйлеу тілінің антогенезі, бала дамуының антогенез деген түсініктер бар. Яғни ол дегеніміз бір жаста бала қандай сөздерді білу керек, қанша сөз білу керек, денесін қанша уақытта тік ұстау керек, жалпы моторикасының даму антогенезі, ұсақ моторикасының даму антогенезі деген секілді осындай түсініктер бар. Жас ата-аналардың құлағына алтын сырға сол нәрсені қарап, өзінің баласының дамуы осы антогенезге сай ма біліп алу керек. Мысалға бір жас пен бір жарым жас аралығында сол баланың сөйлеу тілінде 10-15 сөз болу керек, яғни бір буынды сөздер болу керек. Енді бір жарым жас дегенді минус плюс 3 айымен айтуға болады, бір жас 8 ай деген секілді.
сол кезде баланың сөз қорында мама, су, ат, немесе жануарлардың дыбысына еліктеу, мяу-мяу деп айту деген секілді. Бір буынды сөздердің бар болуына ата-ана назар аудару керек. Жаңа айтқандай, көзге қарап тұрма, жай жаңағы қараған кезде біздің балалар өзінің ата-анасына ғашық көзбен қарайды ғой, көзіне қарап, аузын сипалап, мамасы ары-бері өтсе, былай қарай көзімен шығарып салып отырады ғой. Сол нәрсенің барлығы бала бойында бар ма, жоқ па? Ал жоқ болған кезде жайлап даурықпай, міндетті түрде осындай поэтапны түзету жұмысына келу керек, мамандардың көмегіне жүгіну керек деп айтамын. Тамаша. Өте орындайтыңыз енді, ата-аналардың тарапынан қолымды мезгілінен кеш сермедім деген сәттер бола ма жалпы? Қараңыз. Иә, мен айтып кеттім келеді, біз негізі маман ретінде 3 жасқа дейінгі балаларды ертерек келіңіздер, неғұрлым 3 жасқа дейін баланың миы губка сияқты кезгелген информацияны тезірек қабылдайды. Бұзылысты неғұрлым ертерек анықтап, омен жүйелі түрде жұмыс жасаған кезде, оның салдарымен жұмыс жасау да соғұрлым жеңіл болады деп айтамыз. Бірақ қолымды мезгілімнен кештірмедім, мен 3 жастан өзіп кетті бала, мен не істейім, арғарай мән мағынасы жоқ түзету жұмысын жүргізудің деп үмітті үзбеу керек. Лучше поздно, чем никогда, орысша айтқан кезде. Кезгелген уақытта балаға біз көмек бере аламыз, кезгелген уақытта түзету жұмысын бастауға кеш емес. Үміттеріңізді үзбеңіздер деген келеді ата-аналарға. Енді сіздер айтпақшы, қосып кеткім келеді, көп деген ата-аналар біз орталыққа келіп отыр ғой. Ең бірінші олардың айтатындары, біз жаңағы ерте жастан қолдайтын ата-аналар бар. Бірден баланың дамуы дұрыс еместігін атын, байқап, сосын дәрігерге жүгінеді. Ал кейбір ата-аналар бала мектепке барған кезде қарауы мүмкін. Бұл жерде енді біз ешкімді айта алмаймыз. Өйткені әр адамның, әр отбасының өзінің жағдайы бар. Ата-анама мүмкін жұмыс бабымен мән бермеген шығар. Үйде адамдар көп, бірақ балаға назар аударылмайтын шығар, түрлі жағдайлар болады. Немесе атасы апасымен бірге жаңағы өмір сүріп, атасы мен апасының еркелігін тым көп беріп қойған балалар да бар. Яғни баланың еркелігі деп қойып, назар аудармауы мүмкін. Яғни жаңағы ара айтқандай, ешқандай да қай кезде келсе де ата-ана үмітін үзбеу керек. Бірақ баланы дүниеге алып келгеннен кейін мен ойлаймын, әрбір даму кезеңіне мән беру керек ана. Енді атасы, апасының әрқайсының өзінің бір ролі бар, атасының ролі бар, апасының ролі бар, бірақ ананың ролі ол баланың дамуын мезгілге сай болып жатыр ма, соны қадағалау. Енді өмірге бала келгеннен кейін баланың өміріне біз ана жауапкершілікке алуымыз керек біз. Біздің міндетіміз өмірге келгендіктен әйел адам ең бірінші отбасы, ана ең бірінші орында тұру керек әрқашанда. Сондықтан үміттеріңізді үзбеңіздер, әрқашанда келсеңіздер, біздің орталықтың мамандары сіздердің балаларыңызбен жұмыс жүргізуге әрқашан дайын. Бәрекелді, тамаша. Енді өздеріңіздің орталықтарыңызда биылға қойылған мақсаттар, міндет пен меже бар ма? Соларды айтып өтіңіз. Әрине, қандай да бір білім мекемесі болмасын, әр білім мекемесінің өзінің жылдық жоспары бар. Жылдық жоспарға сәйкес балаларды түзету жұмысын жүргізу, одан бөлек біз балалармен, ата-аналармен бөлек-бөлек әрқайсымен іс-шаралар бар. Яғни әрбір бір жылда кездесетін мерекелік іс-шараларымыз бар, және тәрбиелік іс-шараларымыз бар. Оның барлығы біз тыс қалдырмаймыз, әрбір іс-шараны біз өзіміздің орталықтың кабинетінде нақты сценарий бойынша жүргізілетін мерекелік іс-шараларымыз бар. Және де бағана айтып кеткендей, ата-ананы біз міндетті түрде қатыстырамыз. Яғни үйге барғаннан кейін ата-ана 24 сағат бенен жаңағы өзінің кішкентай жаңағы асханасында тамақ пісіреді, ыдыс жуады, дастархан жасайды, қонағын күтеді, одан кейін жаңағы кірі жуу деген сияқты. Ал бір сағат баламен уақыт бөледі ма, бөлмейді ма, оның өзі сұрақ. Сондықтан орталыққа келген ата-анамен міндетті түрде бізбен жұмыс жүргізетін бір сағатты біз ата-ананы қатыстырамыз. Қандай да бір іс-шара болмасын, ата-ана біздің сабағымызда міндетті түрде ең бірінші орында тұрып сабаққа қатысады. Тамаша, көрегенді. Жалпы
ата-аналар немесе жалпы тұрғындар айтып жатады, бойында аутизм спектр бар балалардың бойында бір жасырын талант болады деп жатады негізінде. Мен жауап берсем, жаңа айтып кеткендей, біздің балалар әртүрлі, балалар бір-біріне ұқсамайды. Андай стереотиптен аулақ болу керек, аутистік спектрдің бұзылысы бар балалардың барлығы ерекше тума талантқа ие, немесе өте дарынсыз балалар деп айта алмаймыз. Бірақ та біздің өзіміздің практикамызда кездесетін кез келген баланы дұрыс подход жасау арқылы, оны дұрыс дамыту арқылы, оны жақсы бір нәтижелерге жеткізе аламыз. Біздің орталыққа келетін балалар да бар, ол балалардың ата-анасының рұқсатынсыз енді аты жөнін атай алмаймыз. Картадағы мемлекеттердің туын көрсеткен кезде ол мемлекеттің астанасын атайтын балалар, немесе белгілі бір динозаврлардың барлығының атауын білетін және оларды ермексазбен жаңағы мүсіндейтін сондай бір дарынды балаларымыз бар. Практикамызда жолығады, бірақ бұл дегеніміз барлық балалар сондай, немесе барлық балалар мүлдем ондай емес деген сондай бір жақты, бір ғана ракурстан қарауға болмайды бұл мәселеге. Таяқтың екі ұшы бар дейсіз ғой. Бір ойымыз бір жақтан шықсын енді. Уақыт тауып келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді осы студиямызды, эфирімізді пайдаланып, жамбыл жұртшылығына айтар тілектеріңіз мүмкін. Хабарландыруларыңыз болса, мархабат айтарларыңыз болса. Құрметті ата-аналар, әрбір бала жарық жұлдыз. Сол жарық жұлдызды жарықтай тұру біздің қолымызда. Үміттеріңізді үзбеңіз, балаларымыз бақытты болсын. Тамаша. Енді өзіңіздің айтарыңыз бар ма? Иә, мен де сізбен толықтай келісемін. Ешқашан кеш емес, балаңыздың бойында белгілі бір ерекшелікті байқайтын болсаңыз, міндетті түрде мамандардың көмегіне жүгініңіздер дегім келеді. Тамаша, негізінде мен осындай орталықтың барына өте қуанып отырмын, себебі қазір таңда ата-ана мен баланың арасындағы байланыстың да үзіліп жатқан уақыты қазіргі таңда. Осы орталықтың арқасында қазір таңда балалардың барлығы жақсы бетбұрысқа, өздерінің денсаулықтарына жақсы бір әсерін тигізеді деп ойлаймын. Жұмыстарыңызға тек қана сәттілік және табыс тілейміз. Менің де айтар тілегім сол, бар жақсылықты тілейміз. Бүгін күндері тек қана сәттілікке толы болсын. Жанымды айтар жаңалықтарыңыз болса, біздің студиямыздың есігі әрдайым ашық. Енді осындай балалардың кейіпке қалыптары бейімделу мақсатында атқарып жатқан қызметтеріңіз әрқашанда алғыспен өріле берсін деген тағы қосарына тілегіміз бар. Енді осы орайда құрметті әріптес, бір азаматшы, жалпы мектеп оқушысы Қазақ хандығының арнайы плакатын ойлап тапқан екен осы орайда. Неше түрлі енді сол Керей мен Жәнібектен басталған Қазақ хандығының барлық тұспа тұс келген оқиғаларының барлығында бір плакатқа сыйдырған екен. Тамаша, былайша айтқанда заманауи талаптағы сай, тіпті өзіндік голограмма, тіпті ойнақы нелері бар екен. Сол плакат қандай екен, ол қыз кім екен, жалпы біздің Қазақстан тарихының дамуына үлес қосқан азаматшамызбен бірге танысайық, құрметті көрермен. Иә, маған да қызық болды, арнадан ауыспаңыздар. Жас зерттеушілер мен оқырман үшін төл тарихымызды сіңіріп оқуға мынадай бірнеше кітап қажет. Әсіресе айтулы оқиғалар тізбегін санаға тоқуға, бұл еңбектерді көп ақтаруға тура келеді. Десе де енді бұл пәнді мынадай бір ғана қағаз бетінен көре аласыз. Әдіс History Timeline деп аталады. Жоба авторы астаналық студент Нұрайлы Инаят. Мұндай плакаттардың саны әзірге төртеу. Біріншісі Қазақ ордасы деп аталады. Керей мен Жәнібек, қасқа жолын қалыптастырған Қасым хан, ескі жолын салған Есім хан сынды 30-ға жуық тұлға жайлы ақпарат осы постерде қамтылған. Ал бүтін түркі тарихы деп аталатын бұл қысқаша хронологияда 16 түркі патшалығының байрағы бейнеленген. Біздің плакаттарымыз осындай сыйлық қаптамаға қапталған. Осылай оны ашсаңыз, ішінде плакат. Бұл Ұлы дала тарихи плакаты. Міне, осындай плакат. Бұл Евразия даланың 3000 жылдық тарихы. Сақтардан, ғұндардан бастап, қазіргі Қазақстанға дейін бүкіл мемлекеттер, бүкіл патшалықтар көрсетілген. Осы біздің Алаш арыстары плакатымыз. Ол 20-ші ғасырдағы Алаш қозғалысының көрнекті өкілдерінің портреті. Осы портреттерді біз жасанды интеллектпен жасағанымыз, жасанды интеллектпен өнделінген портреттер. Тарихи танымдық плакаттар топтамасын Нұрайлы 3 ай ішінде жасап шығарған. Айтуынша, мектеп жасынан осы пәнді сүйіп оқыпты. Алайда көп деректі есте сақтау қиынға соққан. Сол кезде осындай көмекші құралдың қажеттігін түсініпті. Бір жыл Түркияда тәлім алған ол, елге оралысымен идеясын іске асыруға кіріскен. Ол Америка мен Еуропада өте танымал формат. Дүниежүзілік History Timeline-ды алсақ,
түсінікті және анық. Бірақ менің байқағаным, ол Қазақстан тарихы, мысалы, Еуразиядан тарихы және түркі империялардың, түркі әлемінің тарихы ашылмаған және анық көрсетілмеген. Ерекше форматтағы постерлерді әзірлеуге Нұрайлының отбасы мен жақындары көмектесіп, барынша қолдаған. Дизайнын әкесі ойлап тапса, достары арнайы сайт жасаған. Ұлт тарихын дәріптейтін жоба көптің көңілінен шығып үлгерген. Бұл біздің рухани және бизнес әлеміздегі ең үлкен жаңалық деуге болады. Барлығы тарихи деректермен жасалған, ешқайсында жалғандық, бір цифрда қателескен жоқ. Мына Мұхтар Мағауин деген ағамыздың қазақ тарихының қысқаша әліппесі деген бар. Бұра сол әліппенің негізінде басқа тарихшылардың жазған тұжырымдамасының негізінде дайындалған. Міне осыларды әрбір қазақтың төрінде тұру керек. Мұны кәдімгі мынандай аяға, рамкаға салып іліп қою керек. Онан кейін столдың үстіне жайып қою керек. Біздің әр баламыз, әрбір ұрпағымыз, немерелеріміз осыны көріп өсу керек. Жоба авторы келешекте постерлерді ағылшын тіліне аударсам дейді. Сондай ақ мектептерге де көмекші құрал ретінде сұнбақ. Осы мақсатта плакаттардың алғашқы топтамасын елордалық оқу ордаларының біріне сыйға тартты. Бұл әдемі сәтке біз де куә болдық. Мынау жасаған еңбектеріңіз өте бағалы, өте құнды. Еліміздің тарихы болғаннан кейін, қазақ елінің азаматшасы, азаматшалары болғаннан кейін сізге үлкен өте мың алғыс. Сізге рахмет. Бұның барлығы балалар сіздер үшін жасалған, я? Мен сіздерге ылғи да сабақ бойы айтамын ғой, я? Еліміздің жүрегі, еліміздің тірегі, еліміздің жастары, еліміздің болашағы ол сіздер, я? Ал апайымызға рахмет. Құрметті әріптес, қандай мәртебе, е? Өте тамаша. Біреудің алғысын алу да өте ерекше бір сезім ғой, адам бойын бір жылытып, бір тебірентіп етіп. Мектеп оқушыларына енді Қазақстан тарихын оқу оңайға түсті. Шынымен де рахметімізді айтамыз. Осылайша осындай азаматшаларымыз бар да біздің Қазақстанымыз дами беретіні сөзсіз. Рауан бағдарламамыз әрмен қарай жұмысын жалғастырады, көңілді нотада. Бүгінгі күннің тақырыбын, соңғы оқыған кітабыңыз қандай деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдірем десеңіздер, төменгі титрда біздің нөмірлеріміз көрсетілген. Теріп бізге хабарлассаңыздар болады. Иә, әріптес, осы сәтте мен өзімнің бір оқыған ерекше бір кітаппен өзіңізді таныстырғым келіп отыр. Сіз жеткізген сезімдер кітабы және ең қызығы, әріптес, осы кітаптың авторы бүгін бізде қонақта. Ләззат Рахымбердина, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бізде қуаныштымыз. Осында ерекше кітап қай жылы жаздыңыз? Жалпы кітап туралы бізге айта кетсеңіз, кітапты таныстырсаңыз. Иә, бұл кітап, өздеріңіз айтып кетпекші, 22-ші жылы жарық көрді. Төл туындыларым, өзім жүрегімнен шыққан төл туындыларым. Бұл кітаптың мағынасында Абай атамыз айтады ғой, Алланың сөзі де рас, өзі де рас деген сияқты. Бұл кітаптың ішінде Аллаға, Алланы, Алла туралы көп тақырыптар жазылған. Және бұл кітаптың ішінде үлкендерге құрмет, балаларға, балалардың тәрбиесін туралы жазылған, адамдардың сезімдері туралы жазылған. Мынау қаңтар оқиғасы болды ғой бізде 27-ші жылы. Сол қаңтар оқиғасына байланысты мен өзім қатты сезімге беріліп, осы жерде бір 5 өлең жазылған сол оқиға туралы. Өйткені қатты жаныма батты, жүрегімізге батты, біз қазақ болғаннан кейін сол туралы жазылған. Және Ахмет Байтұрсынов ағамыздың телехикаясын көріп, сол телехикаядан кейін өзім бір сезімге берілгіш, сол телехикаядан кейін тағы да Ахмет Байтұрсынов ағамыздың қиналғанын көріп, қандай сондай ұлы тұлғаларымыз қиналып, қанша қиналып жүрсе де өздерінің өлеңдерін шығарып, сонда да қайтпай қайсар болған кісілер ғой, қандай қиындық көрсе де. Сөйтіп сол Ахмет Байтұрсынов ағамызға деген өлең шықты. Тұлғалары, қазақтың тұлғалары деген өлең шығардым сол жерден. Сөйтіп сондай жаңағы сондай өлеңдер бұл жерде қамтылған, үлкен ауқымы үлкен, түрлі тақырыпты қамтыған өлең бар ішінде. Адамдардың сезімдері туралы, мысалға
кейгезде бір ренжісіп қаламыз бір-бірімізге, өкпелеп қаламыз ғой, адам болғаннан кейін. Оқ тиіп қаламыз ғой, былайша айтқанда оқ тиіп қаламыз. Сол кейгезде бірдеңкені істейміз де өзімізше жағы. Міндетсініп қалатын кездеріміз сол міндетсіну деген өлең бар. Адамдардың сезімін қалай өзін жеңу керек. Сондай шабыт беретін өлеңдер бар. Барлық нені қамтыған, сосын тақырыптар қамтылған және мына мен ойлайтын бұрын осы қазақ жүрген жерің азап деп бізді қазақты өстіп азапқа салып қойды ма? Осы сөз арқылы өткен сөздің құдіреті күшті ғой. Азап, неге азапына репрессия болды бізде, кеңес заманындағы болды. Көп нәрсе болды, азап азап деп. Содан осыны өте қатты толғанып жүретінмін да. Неге біздің қазаққа азап деп жазып қойды деп. Мен бұны өзгертейін. Қазақ жүрген жерің ғажап деп өзгертейін деп. Қазақ жүрген жерің ғажап деген өлең шығардым. Сөйтіп ол өлең де бар бұл жерде. Сонымен жаңа патриоттық өлеңдер бар бұл жерде. Алланы ұлықтау, Алланы ұмытпау, Алланы 99 көркем есімдері де бар бұл жерде. Енді оқыған адамдар кішкене сезімге беріліп, жүрекпен оқыса, сонда жүректен жүрекке жетеді дейді ғой. Сонда өлеңдер. Тамаша. Қазір қазақтың Құдайға шүкір тойдан айырылмаймыз. Қуаныштамыз, бір-біріміздің қуанышымызды бөліп, жалпы қайғымызды бірге ортақтасып жүрген халықтардың біріміз ғой. Сондықтан құрметті көрермендер, алдағы уақытта енді қазақ халқында тойдан азырамайтындай қазақтың тойы бітпесін демекші, үнемі шат-шадыман көңіл күйде жүріп, бейбітшілік өмірде сүре берейік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп айта кетейік осы жерде. Сосын әріптес, осы кітаптың сізге де солай болар тақырыбы, яғни кітаптың атауы қызық болып тұр, сезімдер. Бұл осы кітапты жазған кезде көп сезімге берілдім мен енді. Өзім бір сезімді алмын ба? Содан жағы адамдардың сезімдерін зерттей бастадым да, ойларын зерттей бастадым, адамдардың жағы бір-біріне деген қарым-қатынасын зерттей бастадым. Содан осындай бір өлең кітап шығара бастадым. Бұл да Алланың маған берген бір сый шығар деп ойлаймын. Өйткені мен кітап шығарам, өлең жазам деген ойымда да болған емес. Шынымен ғой, сондай болып та өзі. Өйткені адам бір қатты қиналған кезде немесе қатты қуанған кезде шабыт келеді екен ғой. Сол менің сол 20-21 жылдарда қатты қиналған кезім болды. Сол қиналған кезімнің жемісі деп білемін бұл кітапты ше мен. Сол қатты қиналған кезде, сол адамдарды зерттеген кезде бір-бірімізге деген қарым-қатынастар, неге адамдар бір-біріне осындай ренжиді, неге бір-бірлерін бағаламайды деген сондай бір ойлар келді да. Сөйтіп мына жерде міндетсінбе, жаңағы көре алмаушылық, қызғаншақтық деген жаңағы сондай-сондай и адам әдемі сөздер әлемі деген өлең бар бұл жерде. Жаман әдеттерді жою деген өлеңдер бар. Жоқ деген сөзді айтпаңыздар деген сондай тақырыбы өте ауқымды. Біздің қазақтар жағы қатты қарызға батып кредитке кіріп кеткен сол туралы да өлеңдер бар бұл жерде. Сол өзекті тақырыптарды қозғадым да. Сондай сөйтіп қандай атау айтсам екен, қандай атау берсем екен деп ойланып жүрдім да. Содан осы селт еткізер сезімдер келді. Шын мәнінде мынау кітап сезімге толы кітап. Адамдарға бір селт етіп қандай сезімдер екен, қандай не жазылған екен деп бір жүректер селт ете қалсыншы деген мақсатта жүректеріңіз селт еткізейін деп селт еткізер сезімдер деген атау берілген кітап. Тақырыптың өзі интрига десеңші, мен кітапты ашып былай қарадым да, өте қарапайым, сырты өте қарапайым, артына қарадым, осындай екен, осындай екен деп оқып келдім да. Енді ішін ашсам, мен ойладым бір оқиға желісі бойынша жазылған әңгімелер ма деп. Бірақ ондай емес, өлеңдер екен. Тақырыптарын ақтарып отырып, осы өзіңіздің бір алып отырған тақырыбыңыз, яғни бір дін саласы және соның ар жақ бер жағындағы әңгімелер болғаннан кейін, өлеңдер болғаннан кейін, кешірім сұраймын, осындай екен ғой, неге бұл болай болды, селт еткізер сезімдер неге деп, шынында бүйтіп ойымда қалып қалған еді. Шынымен де сол сұрағыңа жауап таптым. Сезім ғой сол аға, бәрі сол сезімге байланысты ғой. Тамаша, енді осы орайда енді біз байқампаздығымыз бар, енді қазір де байқап отырған кезде, енді жалпы артына өзіңіздің өмірбаяныңыз жазып өткен деген қысқаша өмірбаяныңыз. Сонда Тараз энерго орталықта есепші болып қызмет атқарған екен. Атқардыңыздер. Сөйтіп кітап жазып жүрсіз. Сөйтіп кітап жаздым. Әдебиет саласына дым қатысы жоқ. Қатысым жоқ болған еді. Сол қиналғаннан осы жемісі шықты осының ше.
осындай өлең шумақтар шықты. Өзім де білмеймін те, қалай шыққанда сондай болды. Бірақ бұрыннан өзім, мысалға, жұмысқа баратқан кезде, үйге қайтып баратқан кезде, саябақтарда жүрген кезде, ойыма көп сөздер келе беретінді. Ол не сөздер, неге келе береді, маған осындай сөздер деп, мән бермейтінмін. Бұрыннан өз сөйтетінді. Сосын барып үйге келемін, неге маған осындай көп сөздер келе береді деп ойлайтынмын да. Содан кейін жаңа қиналған кезде сол сөздердің бәрі шықты ғой. Наружу шықты ғой. Сөйтіп үйге келемін де компьютердің алдына отырамын. Ал енді бастайын мен. Деймін де отырамын да жаңағыны. Келген сөздерді теремін. Мен жазбаймын қолыммен, өйткені қолмен жазсам кейбір әріптерін өзім түсінбей қаламын дегенде. Сол үшін одан да компьютерге тергенім маған өзіме ыңғайлы да. Сол арқа тез түсінесің, аласың. Иә, жалпы біз байқампазбыз деп айттық қой. Кеше осы кітапты ашып отырған кезде әріптесім екеуміз біраз ертіп байқаған едік. Жалпы кітаптың ішінде өлеңдердің басым көпшілігін сіз көп нүктемен жазады екен. Иә, иә, иә. Аяқталмаған ой ретінде. Аяқталмаған ой ретінде қалады біздің неде, жалпы түсінікте. Иә, түсінікте сондай. Иә, сол туралы айта кетеміз. Бұл бір өзіндік стиліңіз бе? Мен өзімнің стилім. Бәсі, елдің назарын аударайын дедім ше өзіме. Иә, әртіс, мен де сізге соны айтқан едім ғой, өзінің стилі шығар болды. Ерекше болсыншы деп ойладым ше. Елдің бәрін де бір нүкте ғой да, мен үш нүктеден қойып, ары қарай ойлансын, ары қарай оның да бір нелері жалғасы бар деген мағына болсын деп мақсатта аха. Сонда ерекше. Одан тақсы енді көп нүктеге ешкім аха алмайды демекші. Менде сол өте қызық болды өзімізді оқып отқан кезде, кәдімгі ой бөліктермен қалай болды деген, ары қарай қалай екен деп қызықты өзімізде осылай топшылаған болатын. Иә, шынымен бәрімізді селт еткізді. Оқып отырмыз әртес екеуміз, не үшін көп нүкте қойған, мына жерде ой аяқталмаған иә деп екеуміз біраз өлеңдерді. Журналистика мамандығын адамдар білесіз ғой, жалпы неше түрлі жазба дүниелерін біз жіті тексереміз. Енді бәрібір де филологтық қасиеттер болады ғой, біз сауатты болмасақ ондай не қазір де эфирде сөйлеп отырар ма едік демекші. Алғашқы назар аударған дүниеміз сол болды. Бірақ та әрине шынымен де қызық дүние екен. Алдағы уақытта енді 200 дана кітап шығардыңыз. Иә, шығардым. Сол кімдерге қарады, кімдер алды, қай жақта тұсауын кестіңіз, арнайы бір іс шара ұйымдастырдыңыз ба? Иә, әрине, бұл нені 22 жылы қаңтардың соңына қарай баспаға бердім. Содан өзімнің туған күніме қарсы 23 майға қарай шықты ғой. Бәрекелді, сыйлық жасадым дейсіз. Сыйлық ойламаған жердім, мен ондай болады деп тіпті ойлаған да жоқпын да. 50-ге толдым. 50-ге толған кезде осы маған баспахада бітті деді, маған осы кітапты берді ғой. Сөйтіп жұмысындағы қыздарға рахмет, кәмелеріне, жұмдастарыма барып ұйымдастырып, тұсауын кесіп, бір неге барып, дәмханаға барып, тұсауын кесіп, барлығы тілек айтып, барлығы бір-бір кітаптан алып, сол жерде жақсы атмосфера болып, жақсы жағдайда қайтқан жайымыз бар. Рахмет. Мен енді ұжымдастарымға мың алғыс айтамын, өйткені солардың аха несімен, қолдауымен, қоршауымен мені солай осытып құрметтеп, өстіп тұсауымды кесіп, тұсауын, кітаптың тұсауын кесіп берді. Рахмет көп сізге. Күшті. Енді осы орайда сұрақ қоятын болсам, жалпы осы кітапты шығару барысында қандай қиындықтар мен қызықтар болды, соны айтып өтсеңіз. Иә. Ол негізі кітап шығарғанда өзінің әр нәрсенің өзінің бір қиындығы мен қызықшылығы болады ғой. Осы кітапты бірінші баспаға апарған кезде электронды форматта алып бардым мен енді. Сөйтіп олар жағы қағазға шығарып береді екен. Бірінші рет шығарып тұрмын, білмеймін ғой. Сол қағазға шығарып берді де, тексеріңіз ішінде қателіктер болуы мүмкін деді. Жақсы деп үлкен мынандай том қылып шығарып берді. Сөйтіп үйге алып келіп тексердім. Әр нүктесін, несін, әріпін, нүктесіне шейін, қайырмасына шейін тексеріңіз деді. Өйткені не қате кетуі мүмкін деп. Үш күн, төрт күн, бір апта отырдым ғана тексеріп. Сол қиындығы сол шығар деп ойлаймын. Өйткені ана бір қате кетіп қалса енді өзің де біртүрлі болып қаласың ғой. Сол үшін бір қате кетпесінші деген не ой болды да, мен де сөйтіп соны бір апта тексеріп, күні бар, түні бар. Прям отырдым мен усердно. Кетіп апарып өткіздім. Сосын кейін екінші рет қайтадан қайтарады, тағы да тексеріңіз дейді да. Үш рет тексерістен өтті сөйтіп ше. Сол қызықшылық мен қиыншылық сол деп ойлаймын. Өйткені көз майым тауысып, соны тексеріп, енді дұрыс шықсын, елдің көңілінен шықсын деген мақсатпен сондай
өзінің сонда бір қиыншылығы мен қызықшылығы сол деп ойлаймын кітап шығарғанда. Топырақта електен өткізген болды дейсіз. Иә, сондай болды аға. Иә, жалпы бұл кітапты енді өзіңіз айттыңыз шығарамыз деп ойламадым деп. Бұл өлеңдерді қай уақыттан бастап жинадыңыз? Кітап болуы точно білмедіңіз деді. Иә, білген жоқпын. Аха, бірақ өзіңіздің өлеңдеріңіз жинай бердіңіз. Аха, жинай бердім. Қанша уақыт жинадыңыз, қай уақыттан бастадыңыз? Айттым ғой жаңағы, 20-шы жылдар қатты қиналған кезім болды деп. Сол 20-шы жылдың аяғынан бастадым, бір жылдың ішінде шыққан өлең екен. Қарап отырсам ше, қатты сол маған қатты толқыныс болған, мені қатты тебіренткен, сол бір кез болған сияқты маған ше өзіме. Сөйтіп сол кезде қарап отырсам, кеше сіздер қарадым да үйге барып. Сөйтсем 21-ші жыл, тек қана бүкіл 21-ші жыл шыққан ғой, бірақ жылдың ішінде шыққан кітап. Сонымен бастаған кезде, 20-ші жылы бастаған кезде, ол жерде мен несін қоймаппын, күнін, айын, жылын жазбаған екенімді бас кезінде. Одан кейін ой келді маған, неге жылын, күнін, айын жазып отқан, күнімді жазайын деп. Сон кейінгі нелеріне сондай нелерін қоя бастадым, күндерін қоя бастадым. Ана ашқан кезде ойыңа түсетті, қандай кезде, қай кезде жаздың, қандай жағдайда болды, қандай сәтте, сондай аха ойыңа түседі екен. Ал андай даталарын жазбаса, уақытын жазбаса, несін, күнін. Ол кезде білінбейді де, қай жерде не жазылған. Сол үшін сол бір жылдың көлемінде жазылған. Тек қана бір ақ жылдың ішінде жазылған өлең екен. Мен негізінде ойладым, мүмкін сіз осы біздей кезіңізден бастап жинаған екен деп. Бәрекелді. Кітап шығаратын болсаң, бір жылда жетеді екен. Иә, талпынған адамға барлығы жетеді екен. Иә, сол. Тамаша. Осы орайда енді уақыт тауып келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді өзіңіздің жұмысыңызға, қызметіңізге табыс тілейміз. Осындай бір кітаптардың авторы болып, енді алдағы уақытта бар ма жалпы тағы да шығаруға? Бір кітап дайын тұр. Тағы дайын ма? Бір иә. Жаңалық сізде жатыр. Бір кітап түгелімен дайын тұр, бірақ енді кішкене бір реттейтін жерлер бар, соларды реттесе мен баспаға берсем деген ойым бар, бірақ енді оның аты айтпаймын, құпия болып қалсын. Құпия болып қалсын, сосын тағы да бір екі жастар қазір ұзақ бүйтіп оқығанды қаламайды ғой, оларға тез-тез қазір жастар, бәрін тез-тез көреді, бір минут, екі минут, сол жастарға арналған бір екі кітап дайындап жатырмын, қысқа-қысқа. Екі-үш жағы, и мағынасы жағы, сүбелі, жүйелі, мағыналы, прям жүрекке тиетіндей, жүректі сезетіндей сондай жастарға арналған бір екі кітап, сонымен үш кітапты қазір дайындық үстіндемін, жазып жатырмын. Енді бұл бірінші кітабым менің шабытымды келтірген кітап қой, бұл осы кітапта шабыттан ары қарай енді бұйыртса енді тоқтамаймыз дейсіз ғой. Құдай бұйыртса, Алла бұйыртса. Ондай болса әріптес, кітабыңыз шыққан кезде бізге тағы да қонақ боларсыз. Құдай қаласа. Тамаша, енді сол кітабыңызды тез-тез жарыққа шығарып, көрермендердің, оқырмандардың тарапынан көңілдерін тауып, жалпы ыстық ықыласына бөлеміз деген ойдамыз. Денсаулығыңыз мықты болсын, әрқашан да жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын деген тағы қосарма тілектеріміз бар. Иә, сізге де жұмысыңызға тек қана табыс, отбасыңызға береке тіледік. Осындай кітабыңызды көріп оқитын селт еткізер шығармаларыңыз, туындыларыңыз молынан болсын. Рахмет айтқандарыңызға. Сіздерге де рахмет. Бәрекелді. Тамаша. Енді осы эфирді пайдаланып, жалпы туған туыс, дос жаран дейміз, әріптестер дейміз, соларға айтар жүрек жарма тілектеріңіз бар ма? Енді осы эфирді пайдаланып, мен енді анама, қызыма, бауырларыма, туған туысқандарыма, нағашы жұртым бар, бәріне алғыс айтқым келеді. Ұжымдастарыма, кластастарым бар, барлығы қатысты ғой енді. Солардың бәріне үлкен рахмет айтқым келеді мына Рамазан айының соңғы күндері қазір енді. Осы Рамазан айында ұстаған оразаларыңыз қабыл болып, дұға тілектеріңіздің бәрі Алланың құзырында қабыл бола берсін. Барлық жақсылықта тек қана осындай селт еткізетін сезімдер арқылы бір-бірімізге, жүрегімізге жылылық, татулық, бірлік, сондай бір мейірім шапағатымызды бір-бірімізге арнап тұрайық. Сіздерге де рахмет, сіздерге творчестволық табыс тілеймін. Істеріңіз өрлей берсін, жоғарыда биіктен көріңіздер. Рахмет. Шақырып тұрасыздар ғой енді. Әрине бұйырса, сәті түсіп тұрса, әрине біз эфиріміз сізге әрдайым ашық. Иә, қадірменді көрермендер, біз өз кезегімізде дәстүрімізге сәйкес кезекті әсеменге ұсынамыз, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Иә, құрметті көрермен, арнадан ауыспаңыздар. Иә, құрметті көрермен, біз эфирді одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің Рауан бағдарламасында алып отырған тақырып
соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Осы тақырып аясында сұрақтарыңыз, немесе сауалдарыңыз, пікірлеріңіз болатын болса, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Осы орайда селт еткізер сезімдер деп айтып отырады қой, біздің Рауан бағдарламасының жалпы артқы экранның ар жағында отырған ұжымдардың өзі де осы сөзге байланысты керемет өлеңдерін ұсынды. Беркіт пен Айжанда шынымен де сезім туралы айтылды ғой, былайша айтқанда керемет өнер өлеңі сіздердің көңілдеріңізден шықты деген ойдамыз. Рауан бағдарламасы әрқашан да осындай хитті, осындай керемет өнерпаздардың өлеңдерімен сіздерді қуантып отыратыны анық. Кітап туралы алып отырмыз, тіпті керемет. Әріптес, бағана өзіңізден соңғы оқыған кітабыңыз туралы сауал қойып сұрадым. Енді менен сұрағаныңыз қалап отырмын. Менен қандай кітап оқыдым деп сұрағаныңызды қалаймын. Тамаша, енді не де өкінішті кет қалма, өкінішті кет қалма мақсатында, енді құрметті әріптесім, енді жалпы өзің соңғы рет қандай кітап оқыдың? Соңғы оқыған кітабым Имам Ғазалидің «Жүректің сырлары» кітабы. Ол да сіздің кемел адамыңыз секілді. Маған да сыйлыққа келген кітап. Сыйлық берушіге кітап үшін алғысымды айтам. Бәрекелді. Өте жақсы кітап екен. Жалпы ол кітапты оқыған кезде бір кітапты қандай да бір айдың ішінде түгел оқып тастама деп айтқан негізінде сыйлық беруші өзі. Ол кітапты оқыған кезде бір тарауды, яғни бір бөлімін бір күн оқы. Солай, әр кезде әр түрлі қылып бөліп оқы. Сонда сенің бойыңа сіңеді, ешқандай ұмытпайсың деп маған өзінше ең алдымен бірінші кеңесін берген. Және одан бөлек мен оқыған, мен негізінде сіз секілді әлем қызықтарына арналған кітаптарды оқымайды екенмін. Әлем әдебиеттері не қызықпайды екенмін. Бірақ ең бірінші оқыған кітабым Робинзон Крузо, өзіңіз білетін әлем балалар әдебиетінен. Зерттеуші. Негізінде оны сабақта өткен болатынбыз, біз әдебиет сабағынан ол кезде. Сол кезде қызық болып оқыған болатынбыз. Шынында бір аралда қалып кеткен адам қалай өмір сүрді, қызық болды ең алғашында, сөйтіп кітапты оқып бастадым. Бірақ ол кітаптың ерекше орнын Абай жолы басты. Әрбір қазақ оқуға тиісті деген, мүмкін топ 3 кітаптың қатарына осы Абай жолын енгізермін. Себебі Абай жолы, яғни Абайдың өмірі қандай да болсын, мен шыны керек, кез келген жүрген жерімді осы Абай жолын айтып жүремін. Тамаша. Шынымен де өте көп айтасың, оны білеміз. Тіпті жұмыста отырған кезде, сұхбат құрған кезде маған кәдімгідей Абай жолында мынандай оқиғалар өлбілді, мынандай оқиға ойың қандай, айтар нең бар ма, пікірің бар ма деп шынымен де өзіме айтып қосып кеткен болатынсың. Жалпы Абай жолының 4 томында оқыдым. 4 томында бір өте ерекше қызықтармен өрбілген, одан ары қарай жүре берген. Олардың ішіндегі ең бастысы қазақ жерінің жаңа қазақ салт-дәстүрлері, сосын қазақ жерінде болып жатқан әділетсіздіктер де бір жағы ала кеткен. Әменгерлік жағдайлар бар. Өте дұрыс айтасың, ол Абайдың өзінің басынан өткен оқиға. Өзінің інісі Оспанның жұбайын алған. Жалпы енді айтарғы сөзім қалмады, шын керек жүрген жерінде Абай жолын айтып жүрем. Одан бөлек Мұхтар Әуезовті өте жақсы көрем. Мұхтар Әуезовтің «Қорғансыздың күні» кітабы оқығанын. Айта алмаймын, әртіс күшті сезімде болып отырмын. Бүгінгі тақырыпты да алып отырғаныма өте қуаныштымын. Себебі өзімнің ішіндегіммен біраз бір бөлісіп алдым дегендей де болып тұр. Бәрекелді, шынымен де кітап жайлы алып отырмын. Құрметті көрермендерімізде алда уақытта ойлар білдіріп жатады деген. Ойдамыз қандай кітаптар, оқытыңыздар қандай кітаптар. Кеңеске бересіздер, барлығы да шынымен де қызық, былайша айтқанда. Енді кітап сыйлау жайлы, кітап сыйлау негізі трендтен қалмайтын сыйлықтар. Әрине, ерекше хадия ол. Былайша айтқанда, үнемі рухани даму үшін, бір нәрсені жаңадан білу үшін, автор жайлы деректерді алу үшін барлығы да осы кітаптарға келіп тірелетіні бар. Сондықтан да құрметті көрермендер, кейде шынымен де өзіміздің жақын жандарымызға көңіл бөлу мақсатында осындай кітаптарды оқы. Енді бір риза болатын қазірде жалпы жақсы бір әдіс қалыптасып келе жатыр. Бар де жалпы дәмханаларда дейміз арнайы кітапханашылар клубы ашылған. Бірге жиналады кешке, шай ішіп отырып, кәдімгі шай үстінде мынандай кітапты оқыдым, мынандай оқиға болды деп кәдімгі бір-бірін айтып берген кезде шынымен де керемет сезімде дейді. Одан тағы бізде
жас ақындар дейміз ғой, жалпы облыстың ақындарынан жиналған авангард ұйымы бар. Иә. Авангардта Нұржан Қадірәлі, Жұлдыз Бейсек деген басқа да шынымен өзіміздің ақындарымыз барлығы да, жақсы ақындарымыздың барлығы да неше түрлі кештерді ұйымдастырады, кітаптарын береді, бір-біріне сыйлайды, одан тағы басқа да шеттен азаматтарды шақырып, кәдімгідей өздерінің бір жол бір ақындарды бір-біріне қолдау мақсатында осындай авангард ұйымында қызмет атқарып келе жатыр екен. Тамаша иә, былайша айтқанда. Тамаша, күшті. Енді кітап жайлы айта беретін не көп қой, бірақ та мұсылман үшін, қазақ үшін ең басты құнды кітап ол Құран кітап. Құран Кәрім. Әрине, дұрыс айтасыз. Әр оны біз әрқашан да әспеттейміз, оны күтіммен сақтаймыз, оның шаң басуына, оның кірлетпеуіне, оның оқылуына, оның біздің төрімізде тұрып, неше түрлі жалпы аурамызды тазалап, имани тұрғыда білімді болуымызға осы кітаптың маңызы бар. Ең басты кітаптарымыз біз үшін құндылықты кітаптардың бірі. Осы деп ойлаймын. Бір сәтте сіз әріптес, жалпы сіздің ойыңызға қосарым да аларым да жоқ. Сіздің ойыңызды пікіріңізді тоқтай кетсем, себебі шынында Құран Кәрім ол әрбір қазақтың төрінде ешқашан шаң түспейтін орнында, жоғарыда биікте тұруы ол міндетті. Yeah. Әрбір үйде бір Құран кітап, кішкене болса да Құран кітаптың болуы бір дұрыс шарты. Иә, солардың арқасында мысалы мен Фатиха, біраз сүрелер білем. Фатиха, Ықылас, Нас дегендердің барлығында білем. Енді құрметті көрермендерде де барлығында да осы Құран Кәрім кітаптары бар шығар. Фатиха, Ықылас, сүрелерінен діни кітаптар да бар шығар деген ойдамыз. Енді бізде кітаптар өзіміздің тақырыбымызға байланысты сюжеттер неге жалғасады, келесі кезекте қандай сюжет тұр екен, барлығында бірге тамашалайық құрметті көрермендер. Бәрімізге жасырын болсын ба? Ах, интриге ұқсасын былайша айтқанда. Елордалық Дана Ерланқызы бала кезінде кондитер болуды армандаған. Мейрамханадағы тәттілердің ерекше үйлесіміне қызыққан ол, кейін тағам адамның ішкі жан күйіне қалай әсер ететінін зерттей бастаған. Өзімді гурманмын деп айта аламын. Тамақ эстетикалық тұрғыдан және де дәмдік тұрғыдан мені қызықтырмаса, онда мен үшін тағамды жегенше аш қалғаным дұрыс болады деген оймен біраз жүрдім. Мен шырынды дүкенде сатып алған кезде оның шырындық үлесіне пайызына қараймын. Мен үшін оның шырындық үлесінің пайызы жоғары болғаны маңызды. Себебі ол дәміне үлкен әсер береді. Гурмандық әдетінен біраз алшықтадым. Себебі бұл өмірінде біраз энергияны, біраз уақытты арнайы қажет етеді. Асқа талғамы жоғары, дәмі ерекше тағамдарды жеуді жақсы көретін мұндай адамдарды гурман деп атайды. Ал тұрғындар гурман жайлы не біледі екен? Тағамның тек дәміне емес, иісіне, түріне, жалпы составына мән беретін адам. Гурман деген тамақты ешқашан тойып жемейді. Гурмандар сияқты тамақты қатты талғап жемеймін. Кафелерде тамақ жейді, ресторанда тамақ жейді. Тамақтар талғап жейді, өздеріне ұнаған андай французский ресторандар болады ғой. Тек сондай жерлерден ғана тамақ жеп жүреді. Тағамға келгенде өздерінің таңдап-таңдап тұрып жейтін адамдарды мен гурман деп атай аламын, соның бірі өзім. Гурманды тамақты көп мөлшерде жейтін жандармен шатастырмаған жөн. Олар керісінше, ішетін асының сапасына, тіпті көлеміне дейін аса мән береді. Гурманның басты мәселесі өмірдің мәнін тек тамақтан іздейді. Бұл психологиялық ауытқу немесе булимия емес, олардың қоғамға да зияны жоқ. Эстетикалық ерекше дәмді тағам олардың ләззат алу тәсілі. Гурмандықтың ұтымды тұстары да бар. Мәселен, аштық қалыпты рефлекс болса да, оларға сапасы тағамның ұсынылу тәсіліне аса көңіл бөледі. Гурман дегустатор тіпті бас аспазда бола алады. Ең бастысы тағамның дәмі мен сәнін үйлестіріп, креативті түрде бағалауға тиіс. Дәмді тамақ жейтін және де сол жайлы жақсы баға беретін деген мағынаны білдіреді. Біздер енді сол жақсы баға беретіндерге жақсы тағам ұсынатын мамандар болып табыламыз. Ескендір Бейбітұлының айтуынша, мейрамхананың мәзірі бір жылда 4 рет өзгереді. Себебі гурман үшін астың дәмін әрдайым жаңартып отыру маңызды. Бір жеген тамақты екінші қайта жемеуіңіз де мүмкін деп айтуға болады. Менюдің 60%-дан астамы өзгеріп отырады. Қалған 40%-ы бізде енді қазақтың кухнясы болғаннан кейін оны өзгертуге тырысамыз. Гурман аспаздың кәсіби деңгейі ас әзірлеудегі шеберлігінен байқалып тұрады.
Соған салып жатқан жапырағым бұл осы қызылшаның ең бастапқы кезде өсіп жатқандағы ең тәтті кезіндегі жапырақтары. Қызылшаның пюресінде, қызылшаның чипсінде, қызылшаның жапырағында жеп жатсыз. Ас болсын. Тамақты таңдап әрі талғап жеу нағыз өнер. Ол кейбір адамдардың уақытша қызығушылығын тудырса, енді бір үшін жетістікке жетелейтін жол. Дәмі ерекше екен. Мұз және қызылша. Я қадірменді көрермендер, студияда Рауан бағдарламасы бүгінгі күннің тақырыбын соңғы оқыған кітабыңыз қандай деп алып отырмыз. Аталған тақырып бойынша ой білдім десеңіздер, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62. Я. Әрпес, не туралы, тамақ туралы әңгіме айтамыз ба? Қазір дәреже тамақтардың бір легі және оны жаңағы дәмін көруші, бағасын беруші туралы. Гурман, деді, гурман туралы да айта кетілді. Я жалпы өзімнің ең жақсы көретін ерекше бір атап өтер тамағым бар шығар. Мен де тамақтардан айта кететін болсам, жалпы корейлердің тамақтары рамен деген бар. Рамен деген, куриный рамен деген ой, ой, мен басым кетемін былай айтқанда. Жақсы жейім, жақсы көрем. Одан тақса менде грибной салат бар, жульен деген. Сырмен неғылап, араластырып береді, соны тамақ қылып жегеніңіз. Ну, тамаша енді. Ну, былай, перфекто деген келеді, былай итальян қыздар айтқандай. Шын менде өзімнің сүйікті тағамдарының бірі, одан тақса қазақтардан енді мен қуырдақты жақсы көрем. Кәдімгі нанды майға батырып қойып жегеніңізді, қандай тамаша, е, былай айтқанда. Қарнымды ашып кеттім мынадан кейін ақиқат ашып. Иә, жалпы мен тамақтарды таңдап жейтін адамдардың қатарынанмын. Сіз айтқан тамақтардың көбісін аса бүйтіп жақсы көріп жібермеймін. Бірақ сонда да дәмін көруге болатын шығар. Жоқ, енді ойыңда бар ма жалпы өзің жақсы көретін? Қандай? Мысалға ерекше айтып өтетін манты шығар. Манты, иә? Қазақтың тағамы. Ұйғырлардың мантысы да мықты ғой, шы. Ұйғырлардікі де бар. Қазақтардікі. Қазақтардікі дейсің ғой. Өзіміздікіне бір мейірім бұрып отқан жағдай бар дейсің ғой. Енді тамаша, өзіміздің бір сүйікті тағамдарымызды білдік, кітаптарымызды да білдік. Құрметті көрермендерді айтып өтсе болады, сүйікті тағамдарыңыз қандай? Бізде әрине шынымен де үстіп ауысып отырады. Енді келесі кезекте енді Қазақстан телекорпорациясы, енді бәріміз бір арнаға да жұмыс істеп отырмыз ғой. Сол жақта бір жақсы жер Қазмедиа орталығы деген бір керемет ғимарат, енді ішінде барлығы бар, операторлар жүреді, нелерді жүреді. Енді журналист үшін арманы сол жақта жүру ғой, былайша табан тіреп жүру, араласу демекші. Сол Қазмедиа орталығы неше түрлі журналистер бар, мықты журналистер бар, солардың барлығы бір арнаға неғып жас журналистер мектебін ашқан екен. Медиа мектеп ашылған. Медиа мектеп. Сол туралы сюжет көрсек, қартес? Бірге танысайық, қандай оқып жатыр екен. Арнадан ауыспаңыздар. Менің есімім Айша Биба. Қазақстан телерадио корпорациясы ұйымдастырған медиа мектептің екінші кезеңінің түлегімін. Қазір Таң Шолпан бағдарламасының редакторымын. 20 жасымда Қазақстандағы ең ірі медиа холдингтің қызметкері болу бақыты бұйырыпты. Мен сияқты медиа мектепті аяқтап, бірден жұмысқа орналасқан түлектер көп. Олар режиссердің көмекшісі, тілші, редактор, тағы сол сияқты медиа саласының түрлі бағытында табысты еңбек етіп жүр. Бұл біз сияқты жастарға шабыт сыйлап мүмкіндік беретін Қазақстан телерадио корпорациясының медиа мектебі. Міне, дәл осы жас журналистер алаңы биыл өз жұмысын жалғастырады. Бұл үшінші маусым деп жатырмыз ғой. Осы екі жылдың ішінде медиа мектептің 13 түлегі біздің арамызда жұмыс істеп жүр қазір. Біз сіздердің іштеріңізден ертең болашақта өзімізге керек мамандарды таңдаймыз. Сол қатарға қосылуға тырысу керек сіздерге. Медиа мектеп қатысушылары 7 ай бойы Қазақстан, Қазспорт, Абайтова, Балапан телеарнасы және Қазақ радиолары мамандарынан шығармашылық және техникалық бағытта білім алады. Осы медиа мектепке қатысу арқылы 6 айдың ішінде мен өзімнің практикалық қабілеттерімді шыңдаймын деген ойдамын. Қазір 3-ші курста оқу жүрмін дегенмен менде екі түрлі ой болып жүр: баспа немесе TV деген секілді. Осы медиа мектепке қатысып, нақты өзімнің журналистикада қай салаға кететінімді шешемін деген ойдамын. Медиа мектепте біз теориялық білімді практикада қолданып, өзіміздің жалпы шығармашылық осы журналистика медиа саласындағы қабілеттерімізді шыңдаймыз деген ойдамын.
Алтай бойы білікті журналистердің тәлім тәрбиесін алып, осы журналистика бағытында одан әрі шыңдаламыз деп үміттенемін. 2021 жылдан бері медиа мектептен 60 студент білім алып шықты. Ал биылғы қатысушыларға мына кеңесті басшылық қалу керек. Ең бірінші журналистке тән қасиеті болу керек, қандай жерге келсе де олар алдымен зерттеп келу керек. Ол қазіргі кезде де, кейін болашақта журналист мамандығын меңгеріп, жұмыс істеп жатса да өте керек қасиет деп ойлаймын. Сондықтан ең алдымен сабақ беретін спикерлер туралы ақпараттарды қарап, олардың жасаған бағдарламаларын қарап, сондай бір дайындықпен келу керек деп ойлаймын. Айта кетейік, оқыту ақысыз негізде жүргізіледі және білім алушыларға алғашқы еңбек жолын Қазақстан телерадиокорпорациясынан бастауға мүмкіндік беріледі. Ендеше, болашақ медиа мамандарға сәттілік. Я құрмет көрермен, біз эфердодан ары қарай жалғастырамыз. Бүгінгі біздің алып отырған тақырып, соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Жалпы бүгінгі тақырып аясында пікірлеріңіз болатын болса, біздің байланыс нөмірімізге хабарласыңыздар. Пікірлеріңізді білдіріңіздер. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 872-62. Яртыс, айтарыңыз бар секілді. Я қадырменді көрермендер, сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтеміз деп айта кетейік тағы да. Енді айтарым бар демекші, бізді енді келе осы керемет сюжеттің артын ұзын суытпай тағы бір сюжет бергіміз келіп отыр, құрметті көрермендерімізге де қызық болып отырған. Анық енді айта кететін болсам, жалпы Қазақстан тарихы деді қой, Қазақстан тарихын тағы оқыту үшін жеңілдету мақсатында, оқыту жеңілдету мақсатында бір мұғалім мектеп ұстазы комикс қылған екен. Кәдімгі Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, жалпы біздің Қазақстанның тарихында өзіндік үлесі бар азаматтарымызды суретке неғып журнал ретінде шығарған екен. Оқуғалармен кәдімге сөйлесіп, о, бигөке, сал сүйекті сырқ жаттау дегендей, сондай бір диалогтармен жүргізіп кәдімге неғыған екен, келдірген екен. Сол бір сюжетті көрейік, қандай комикстер ұйымдастырылған екен, қазір қанша данасы бар екен, барлығын бірге тартсайық. Тамашалайық. Педагог комикс әдісін бір жыл бұрын қолға алған. Жоба эксперимент ретінде қолданылып келеді. Қазір 5-6 сынып оқушылары Қазақстан тарихын жаңа тәсілмен оқиды. Шынақта Қазақ хандығының негізін салушылар бейнесі және олардың асыл сөздері қысқа нұсқа жазылған. Тарих пәнінің ұстазы Әсем Тарабаеваның айтуынша, шәкірттер сабақты визуалды түрде тез қабылдайды, әрі есінде ұзақ сақтайды. Осы комикс бойынша қандай негізгі оқиғалар сенің есіңде қалды? Мен есімде Керемет Жәнібек өз елін, өз халқын ашамыз деп Моғолстанның, яғни Жетісудың асты жағына қарай көшіп келгені. Бұл формат не себепті таңдалды деген дүниеге балалар қазіргі таңда ғалымдардың зерттеуінше сурет мәліметтерін өте тез ұғады екен, әсіресе төменгі сынып балалар үшін өте ыңғайлы. Сол себепті де біз осы таза аниме жанрындағы және де кейбір уақыттарда қазіргі таңда эксперимент ретінде ағылшындық комикс жанрындағы да нені жасап бастап жатырмыз. Сол енді таңдауымыз болып тұр. Мен сынып оқушылар арасында Қазақстан тарихын насихаттау үшін осылайша олардың өздерінің сүйіп қарайтын, көретін, оқитын комикс жанрында бір осындай журналды шығарып көру болды. Білікті ұстаз енді алаш зиялыларына арналған комикс құралын әзірлеп жатыр. Оқушылармен бірігіп методикалық оқулықтың дизайны тарихи тұлғалардың суреттерімен қысқа диалогтарын дайындауда. Айта кету керек, эксклюзивті жоба облыс көлемінде басқа бірде-бір мектепте қолданылып жатқан жоқ. 5-ші сыныптан бастап оқытылады. Сол сыныптардан бастап осы тарихқа деген қызығушылықты арттыру негізгі мақсат болды. Және де өздеріңіз байқасаңыздар, комикстің ішінде диалогтар өте қысқа болып табылады, бірақ сурет арқылы өте түсінікті. Және де қазіргі таңда мынау тілдік мәселелер де бар ғой. Сол себепті де қазақ тілін де өте тез ұғындыру үшін балаға, және де соның ішінде тарихи тұрғыдан ұғындыру ең негізгі мақсатымыз болды. Қазір 11-ші сынып оқушылары алаш қайраткерлерін зерттеуге кіріскен. Комиксті жасау үшін кітапханалар мен баспалардан қажетті еңбектерді пайдаланып жүр. Ақпараттық заман болғандықтан әрине ғаламторда көптеген ақпараттар бар. Онымен қоса ұлт ұстаз деген фильм де түсірілді. Сол жақтан да кішкене сценарийлерін құру арқылы бізге жеңіл болды. Бірақ әрине де тарихта айтылмаған әртүрлі архивтер бар. Олар әрине шынайы көріністі көрсетуге қиындық тудырады. Бірақ сонда да қиын жерлер аса қатты жоқ. Мектеп директорының айтуынша, мұғалім аз уақыт ішінде балалардың тарих пәніне деген қызығушылығын арттырған.
республикалық пән олимпиадасынан Нұрғасыр деген оқушымыз, Әсем апайымыздың оқушысы жүлделі екінші орынды алды. Менің кіші отаным республикалық олимпиададан оқушылары жүлделі үшінші орынды алды. Өздеріңіз білетінде мына комикс журналының өзде үлкен осы облыс республика көлемінде сондай бір жаңалыққа ие болды. Барлығы біздің ұстазымыздың біліктілігі, ұстазымыздың шығармашыл ұстаз екенін өзі дәлелдеп көрсетіп жатыр. Алдағы уақытта Әсем Тарабаева барлық сынып бойынша тарих пәнін аниме, комикс тәсілдерімен оқытпақ. Сондай ақ жоба аясында алаш зиялыларына арналған деректі фильм түсіруді көздейді. Біздің берген сюжетіміз сіздердің көңілдеріңізден ұнады деген ойдамыз. Рауан бағдарламасы бүгінгі күннің эфирін қорытындылайды. Бізді дүйсенбі мен жұма аралығында тамашалаңыздар. Саат 8:00 мен 10:00 аралығында сіздерге екі қос жүргізуші қызмет атқаратын еске салайық. Әріптес, біздің бүгінгі екі сағаттық берілген эфир уақыты да таяпты. Құрметті көрермендерге жақсылық жасайық, Ақтөбе облысына дейміз, және де бүгінгі мерекені ерекше атап өтейік. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға денсаулық, келесі эфирде жолыққанша дейміз. Қадірменді көрермендер, ертең де керемет тақырыптар қозғалатын болады. Сондықтан да Жамбыл телеарнасы қосулы болсын. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау-саламатта болыңыздар дейміз.